шошақай болдым. Қыздар жағына көп сүйкімсіз болғаннан кейін ба, рас енді сенің айтқан шуткаларың, әзілдерің өте ауыр дейді да. Бір кішкентай қыздың басына сүйіп қойыппын мысалы. Масқара. Жоқ, қазір тимеймін ешкім басына да. Достарың қандай болса, сен де сондай, мен ондай емес. Қойындар жігіттер деп, артынан андай мен өзі актер болып бармын дейтін. Бір түннің ішінде маған кәдімгі падишахтың костюм тіккен болатын. Өзім жалғыз бірден шығып кеткен жоқпын. Әрине үлкен арқаның асабалары бар. Мен мысалға үлкен дайындықпен келдім деп мына жерде өтірік әңгіме айтпай қояйын. Кейбір той иелері ренжіп жатады. Что-то он переборчил, нельзя деп. Жетеді кәдімгі жетеді. Балаларымен алып шыққан кездер болған. Оның несін жасырасың? Қарағандыда өтірік емес, сен жүресің Мейрбекпін мен деп. Ең қызығын айтайын. Той күні таңертең едім тұршы. Айнаға қарашы. Түкөн енді ол өтірік емес. Ол кісіге мен құсағым келген. Елдер құсап, бір ай, 2 ай жүрген жоқпын мен. Ойланып қоямын кейбір кезде бір тәуекел мүсілім ағасын ба деп қоямын. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Мен Абзал Алпамышев, назарларыңызға ALASH Life бағдарламасын ұсынамын. ALASH Life бұл әр саладағы арқа өнерінен шыққан тұлғалармен жақынырақ танысу мақсатында ұйымдастырылған жоба. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы шоумен Мейрбек Байшагиров. Мейрбек, қош келдің. Рахмет уақыт тапқанына. Рахмет. Енді өзіңді таныстырып кетсең, жақынырақ. Қай жақта туып өстің? Мен туған жерім енді жалпы Қарқаралы деген Қарағанды облысы, Қарқаралы ауданы, Мейрбек Мамраев ауылдың баласымын. Жалпы ауылдың баласымын ғой мен. Қарқаралы десе бірден кешегі 300-дің дау-дамай шешкен Қазбек Бибанұлының шыққан жері, Тәттімбет Қазанғапұлы, Мәдиби әпейұлының шыққан жері, Қасым Аманжолов ағамыздың шыққан. Жалпы талайлар дүлдүл еткен Қарқаралы деген жерден. Сен сол мектепті сол ауылда оқыдың? Жоқ, мектепті мен Қарағандыда оқыдым. Қарағандыда 41-ші мектепте. Бір елдер айтады ғой, мысалы мен ауылда оқып қала өшім. Мен 1-ші сыныпта 11-ші сыныпқа дейін 41-ші мектепте оқығам өзім. Ешқандай лицей, гимназия емес, біздікі кәдімгідей сол өзіміздің қазақ орта мектеп. Бұзық бала болдың ба? Шошақай болдым. Шошақай болдым. Бұзық бала болдым деп айта алмаймын, шошақай болдым. Енді білмеймін, жастайымнан кішкене сондай андай енді класстағылар кейбір қыздар жағына көп сүйкімсіз болғаннан кейін ба, рас енді сенің айтқан шуткаларың, әзілдерің өте ауыр дейді да. Сондықтан ты иногда шути андай деп кәдімгі сол кішкентайымнан баса қаршыдан садикте оны айтасың. Мен роддомның өзінде, роддомда енді әке-шешемнің айтуы бойынша бір кішкентай қыздың басына сүйіп қойыппын мысалы. Масқара. Мен жастайымнан сондай болып тұрмын ғой. Көрдің ба? Жоқ, қазір тимеймін ешкім басына, бірақ кішкентай басынан бас шошақай болдым дегенім ғой. Дұрыс. Көп сөйлейтін. Төбелеске құмар жігіт болдың ба? Жоқ. Төбелеске құмар жігіт деп айта алмаймын. Енді достарым сондай болды, айтады ғой, достарың қандай болса, сен де сондай. Мен ондай емес. Мен төбелеске құмар, андай бір. Керісінше мен кішкентай кезімде сабырлыққа шақырдым бәрі. Бірақ шошақайлығым жоқ. Ақылды жігіт болдың. Ақылды жігіт деп айта алмаймын. Түрім ақылды болатын да, бірақ андай қойындар жігіттер деп, артынан андай кішкене сондай. Түсінікті. Ал өнерге қалай келдің? Өнерге мен айтып отырмын, жастайымнан жаным енді өзі шыны керек, шошақайдың бәрі актер, шошақайдың бәрі өнерпаз деп айтып отырған жоқ енді. Жаным сондай бір. Мен өзі шыны керек кішкентай кезімнен бастап елдер мысалы елдің балалары пожарник болсын, немесе милиция, немесе врач болсын деп армандаса, мен өзі актер болып арман дейтін. Әзілдеп, күліп сондай ше бір бала кезінде. Иә, бала кезінде. Ол кезім біздің бала кезімізде енді бауыржан шоу деген соларға қызық, мен де актер болсам екен деп ше кәдімгідей. Бірақ үлкен сахналарда актер болсам деп ше, содан кейін не істеу керек? Бірден КВН ойнау керек, ән айту керек. Ол кезде ондай еді ғой, мысалы кастинг деген дүние жоқ. Мысалы кішкентай кезімде жаңағы балабақша кезінде падишахтың рөлін ойнаппын. Мен кішкентай падишахтың рөлін ойнаппын. Есімде жоқ? Жоқ, есімде жоқ. Бірақ фотоларын қарасам, сол кезде әке-шемнің барын аямаған ғой, жаңағы үйдегі тұрған киімнен бір түн есімде бірақ. Еміс есімде. Бір түннің ішінде маған кәдімгі падишахтың костюм тіккен болатын. Көгершін пиросын тығып қойып мына жаққа. Күшті ойнап шықтым бет, енді ойнадым, балабақша ғой. Содан бері шығар, қазір фотоны қарап отырсам, ана кейбір кезде үйде қонақ келгенде айтып отырады жаңағы. Бала осы кезден ақ қаршадайымда не болыпты ғой жаңағы. Яғни сені бала кезінен әке-шешең қолдап жүрді, өнерге қолдап жүрді, бірақ енді қазіргідей асаба боласың, шоумен боласың, әр қалаларға жүресің, гастроль жүресің деп ойламаған шығар енді ол кезде. Баланың тілі актер. Ал есіңде ме мысалы бірінші күнін үйге келіп, мысалы үйдегілерге мен асаба болам, немесе мен шоумен болам деген сөзді қалай қабылдады олар? Қызық жағдай болды, олар
әкем андай адам болды десеңші. Сенбеген шығар, иә? Жоқ, әкем бетіме қарады да, сен асабалым дегенде бетім түріне бүйтіп, мына қолы стақаны өзі бүйтіп тұрады, бетіме қарап, андай бір взгляд тұр ғой, жетістіресің деген сияқты. Сен басқарған той қалай болады екен деп ше. Білмеймін, енді алғашқы айтқан сөз маған оңай болды да, маған оңай болды, мен асаба боламын деп ше. Бізде анамыз өзі Семей жақтың қызы Найман ғой, өте уайымшыл да. Ана айтқан сөзіме 100 комментарий айтты ана жақта. Сен жауапкершілікпен қарайды, иә? Жауапкершілікпен қара дегеннен, иә, әрине, сен қалай болады екенсің, мәссаған, сен бала, сен бірдеңе құртасың ал. Бірақ оның барлығын взглядпен жеткізді. Иә, бір кез әкем дейді бір қарады да, шешем қарады деген сен мамалап сөйлесесің ау деген сияқты ше. Ол кезде қасында өзім жалғыз бірден шығып кеткен жоқпын. Әрине үлкен арқаның асабалары бар. Сол кісілердің қастарында жүргеннен кейін ба маған жаңағы сөз айту оңай болды. Ол кісілер біледі кіммен шығып жүрген. Ол кезде мен әнші ретінде шығып жүрдім да. Мына баладан асаба шығады деген үмітпен қарады. Ұстазың кім болды? Ұстазым енді шыны керек Қарағанды қаласында жаңағы Мейрбек Байшагиров деген кісі бар. Сол кісінің қасында жүрдім де, ол кезде жаңағы сотты не жоқ, қасында жазып жүрдім енді, кішкентай шумақ. Ол кісі кейбір кезде тез айтып қояды да, оның басын жазасың, 4 күнде бір өлең жазып шығасың ғой мысалға. Ортасын өзіне ойластырасың. Иә, ол кісі соңғы қасында ол кезде музыкантым, мен болашақ академиясында, жаңағы болашақ университетінде оқыған кезде қасында Мұрат Тұрымжанов деген кісі болатын. Сол кісі үнемі қасында айтып жүреді, так Мейрбек мына жерің қате, мына жерге мынандай сөз айту керек еді. Ақылшыл болсын. Иә, мына жерге мынандай әзіл айтпа, қазір мынандай ойлашы, әже шығып келе жатыр, не айтасың сен деп ше. Сол кісі айтып отыр, мен ол кісі әжептәуір үлкен бала шағасы бар, ал мен енді жас баламын ғой, енді студент баламын, маған айтып жүрді да, меніңше, егер мен ұстазым деп алатын болсам, мысалға, мен жаңағы Мейрбек деген кісіні, мен жаңағы Мұрат деген кісіні үнемі қасымда жүретін. Сен сол тойда алғашқы бастаған кезде сол Мейрбекпен еріп жүрдің, иә? Еріп жүрген кезде Мұрат ағамен еріп жүрдім ғой. Ол кісі той басқарды ма? Иә. Жоқ, Мұрат ағам музыкант болды. Жаңағы артында отырып, музыканттың артында отырды ғой. Сол кісі менің артында халықты менің әзіліме қалай қабылдайтын. Біреуге бір әзіл ауыр тиіп кетті ма, соны шақырып берінбей айтатын маған. Сен әже жәрі бекер артын срочно жуып шай, ана кісіні шақырып алды, призді беріп жібер деген сияқты ше. Мен мүмкін сол кісінің сөздерінен кейін ба. Ал Мейрбек ол кезде хит етеді да енді. Действительно хит етеді. Ол сияқты армандайтын мен. Мейрбекке енді бір-екі тілек мен берейінші деген өтініш болған жоқ па? Мә, ол кезде қорқыныш болды шын керек. Қорқыныш болды енді ол кісі. Яғни сен мысалы дайындалып бірден шығып кеттің де тойға, өзің басқардың. Иә, дайындап кеттім. Мен айтып отырмын жаңағы табиғатым кішкене әзілге жақын, жаңағы менде ең үлкен минус бойымдағы тіл еді ғой. Тіл. Қай жерде қандай сөз қолдануға, қай жерде қандай мақал айтуға, қай жерде екі жас қана тілек айтуға, менің минусым сол еді. Мен мысалға үлкен дайындықпен келдім деп мына жерде өтірік әңгіме айтпай қояйын. Ондай болған жоқ. Үлкен жүре мына ақын бар біздің осы Қарағандыда, Тілеген Әділов деген кісі. Сол кісінің асабалық тәжірибемен шындалады деген дүние бар. Сол кісіні бір оқығам, шынымен қарап отырсаң, дайындықпен келдім, басына сценарий қаптым, бәрі далбаса сөз, мен үшін ол тәжірибемен. Арманың сені алға жетеледі, иә? Арманың жетеледі. Ол кезде асаба болды. Жоқ, ол кезде асаба болды. Өйткені концерттерде мен концертке сахнаға шығу деген мектептің қабырғасында мен уже шығып қойған едім да концерттерде. Дұрыс қой, сен жастықпен шығып кеттің. Иә, ол кезде сені алға жетеледі. Сен еш нәрседен қараған жоқсың, еш нәрседен қорықпадың, иә? Енді бәріміз білеміз, мысалы, сен өз тойларыңды ерекше бір энергиямен басқарасың. Иә. Импровизация қолданасың. Сенде шаблон, сценарий ондай жоқ, иә? Жоқ. Кейде енді өзің былай ойламайсың ба, кейбір сәттерде қатты кетіп қаламын деп. Болады. Қатты кетіп қаламын деген болады, шыны керек. Ол қатты кетіп қалып былай тұрсын, мен өзімнің айтқан сөзіме, өзімнің 5-6 сағаттық басқарған тойыма да көңілім тоймайды. Көңілім толмайды кәдімгідей. Сен мына жерде қатты кеттің, мына жерде артық кеттің. Сол кезде Мейрбек ағаны айтқанды. Қайтадан оралайық, мысалы сол әңгіме, Мейрбек айтқан. Олай болатын болса, сен өз той басқарған видеоларыңды көр. Өзің көр. Өзіңе жиіркенішті сәттерін тауып ал. Өзіңе минус тауып ал. Соны түзе. Мына жерде түзе. Келесі тойда ондайды айтпай қоясың. Бірақ есіңде болсын, мына кейбір сенің әзіліңді, мына арқаның өмірі, мысалы арқаның өмірі қатты қабылдайтын болса, мынау оңтүстік жақта басқа жерде, басқа тойларда ол кәдімгі күшті әзіл болуы мүмкін. Бірақ кез келген әзілің айтқан сөзіңді бірінші басындағы фильтрациямен өткізді. Сол сөзді жаттап қой мен. Ал енді той иелері ренжіген сәттер болды. Тойдан кейін Мейрбек осылай осы бір сәтте сен мына қонағымды қымбат қонақ ет. Ондай енді ренжітіп алдың деп. Болды.
мен айтпаймын, 1 рет, 2 рет, 3 рет емес, болды, әжептәуір болды. Мысалы, қазіргі таңда да әлі күнге дейін айтады. Әлем болып тұрады, онсыз болмайды. Өйткені біздер шоумен болғаннан кейін, баяғыда осы асаба деген біз үшін қандай еді? Мен баяғыда асаба деген қандай? Мен өзі жалпы шоумен екенімді кейіннен түсіндім ғой. Асаба деген қандай еді? Өзі домбыра тартатын, өзі мынау той деген тәрбие құралы, иә, әдемі сөйлейтін, сондай еді. Мен мысалы қазір бірден айтсақ болды, шоуменіміз, бірден шоуменіміз деп құтылып кетеміз, бірақ шоуменнің астары бар да. Мысалға, шоумен деген сөздің астары бар, мысалға. Кейбір кезде айтады, сен мына жерде дұрыс болмадың, мына жерде сөйтпедің деп. Әлі күнге дейін маған мысалға кейбір той иелері ренжіп жатады. Ана жер бекер айттың, иә деп ше, мен саған, төө ана кісі ренжіп қалды, деп біз шоуменіміз ғой, түсінеді ғой деп. Көрдіңіз, тағы мен шоумен деген ақтала береміз да, бірақ ол шоумен деген жиналып әдет болып қалады екен. Біреуге жағасың, біреуге жақпайсың, иә? Енді айтып отырмын, біздерді шоумендерді мысалға 50% қалай жақсы көрсе, 50% сол жек көреді. Мысалға артық айтқан емес, мен мына қазіргі заман талабы сондай ғой, бай, кедей және орташа деп бөлінеді. Мен мысалға бәрі айтады, бүкіл санасына қалыптасқан дүние Мейрбек байлардың тойына өтпейді. Мейрбек ана үлкен ресторанда бір чиновник, үлкен ағалардың тойларына өтпейді. Неге? Өйткені оларға сенің әзілің қажет жоқ. Оларға сенің айтып отқан дүниең қажет жоқ. Сенің айтып отқан қазіргі тойларда айтып жүрген дүние олар үшін мазақ деп кетті. Мен білмеймін осыларды, бірақ мен шыны керек байлардың тойларын алмауға да тырысамын. Артық айтып қоямын ба деп. Осы сұрақтан келесі сұрақ туындайды. Той иелеріне келісер алдында бір талаптарың бар ма? Бар. Қоятын. Қандай талаптарым өте. Тілектер біріншіден қысқа болса екен. Біріншіден тілектер қысқа болса екен. Мысалы, былай істейік, үйлену той, шамамен бір 200-лік адам. Қанша тілек жазғызасың? Мен кез келген той болатын болса, 500 адам болсын, 400 адам болсын, 500, 7 тілек жазғызам, болды. Одан ата жазғызбаймын. Құдалармен бірге. Тұсаукесері болсын, қандай болсын, 7 тілек, болды. 7 тілектің мен өзі бір шаблон, сол басқа жүргеніміз қазір бір шаблон, әулеттің үлкендері деп басым 7 тілек, болды. 40-50 приз, 40-50 сыйлық. Мысалға мен Жезқазған дейтін, Шымкент дейтін 500 адам, 400 адам шақыратын, батыстың 700 адам шақыратын тойларында 100 сыйлық алғызам, болды. Өйткені мен білем, билеген қонаққа жаңағы, мен бәрін түсіндіріп аламын. Сіздің билеген қонақыңыз қазір менен призі талап етеді. Мысалға, қысқа сөйлеген адамға, тіпті қысқа сөйлейтін адамдарға артығымен алғызасың. Артығымен алғызамыз. Содан кейін тойда менімен жұмыс істейтін бір ақ адам. Бастық көп болған нота қоймаймын мен тойда. Дұрыс. Мысалға, ешкімді мынау артық айтқаным емес. Енді қазақтың даналығында қалған сөз бұл қойшы көп болса қой арам өледі деген бар. Мен ешкімді қойға бір малға теңеп отқан жоқпын, рассың. Сондықтан да бүгінгі тойда кіммен келісіп отырмын? Сіз ба? Той иесіз, иә. Сізбен жұмыс жасаймын, болды. Ана жақтан біреу келіп, маған сөйтіп бүйт деп айтып, мен апасы едім деген. Ондай жоқ. Иә, содан кейін тойда концерттік бағдарлама көп болмаған қалаймын. Шектеу бар, иә? Жоқ, иә. Ана кейбір кезде бүкіл әншілерді қаптатып, бишілерді қаптатып, сөйтіп маған уақыт жету керек. Мен тойда 2-3 ойынды ойнатуым керек. Жаңағы алған сыйлығыңызды беруіңіз керек. Мысалы, аға, тәте, менің тойымызға ешкім араласпау керек. Бірақ әрине сіз менің бастығым болғанымен мен сізбен сөйлесем, жұмыс істеймін. Ана ресторанның администраторы бар. Сондықтан үшеуміз отырып бір жақсылап жұмыс істейік. Бірақ өтініш деп. Кейбір тамадалар бар, келісе беретін. Мейрбек саған мысалға мен ақшаны төлеп жатырмын, келісе салайын деп, иә? Ол меніңше ол жауапкершілікке жатпайды ол. Сен асабасың ба, сен тұлғасың ба? Сен в первую очередь асабасың, сен тұлғасың. Сен сондықтан да сен өзіңнің мнениең болу керек, пікірің болу керек. Сен өзіңнің пікірің болмаса, сен көш бастай алмайсың. Өткен тойдың жақсы өтуі тікелей байланысты. Сенен сұрайды ертең. Ертең менен байланысты, иә. Енді главный звено мен да. Ал в основном, мысалы, соңғы 3 жыл ма, 4 жыл ма, енді ескіріп, ақыл кіргеннен кейін ба, мен түсінетін болдым, тойдың жаңағы жақсы өту тек қана асаба емес екен. Қонақтарға да байланысты. Халыққа да байланысты. Жаңағы мен неге байларын тойға алмайды деп отырмын мысалы. Рас өйткені ол жаққа барсаң мені бүйтіп әзіліме күлмей шапалақ ұрмаса, жасанды түрде тойың бітшіт болады. Мың жерден сен шоумен бол, мың жерден кім болсаң да. Халықтан аудиториядан сен отдача сезбесең, ол той. Әрине. Дұрыс, шабытын оянбайды. Әрине, шабыт деген вообще жүрмей қалады. Яғни халық сені қоздырып отыру керек той үстінде, иә? Қоздырып отыру керек жаңағы. Шығып отыру керек десең. Дұрыс. Яғни мысалы той иелері сен қойған талаптарын бәрін орындайды, иә? Енді шамаға қарап, мен 100% орындайды деп айтамын, ол кісілердің де өзінің пікірлері бар. Саған қоятын талаптарың бар ма?
маған қоятын. Иә, үлкен кісілерге тиіспе. Бәрінің айтатын сөзі. Үлкен кісілерге тиіспе. Мен кейбір асабаларға айтып қойдым, мен мына жерде өткенде бір асаба той басқарған, өзінің стилің сияқты екен. Ана бір үлкен құдамыз бар, бір генерал құда, сол кісіге артып кетті. Мен білмеймін, артып кетті деп. Мен сондай бар ғой, кісілерге талап қоятын адамдарға вообще түсінбеймін, неге олар қайтып мен алады деп ше. Неге олар қайтып мен алады деп. Бәрінің айтатын бойынша, міне, осы қанша жұмыс істеп келем, үлкен кісілерге тиіспеңіз. По шутке, чтоб не острые были, бірдеңе. Содан кейін тойды ертеп бітіріп тастамаңыз. Содан кейін той бітіргеннен бірден музыкантыңыз жинап үйге қайтып кетпеңіз. Осы үш талап айтады, бітті. Ата халықты жинап отыру, енді әрқайсысы ол важный аспект, елдің бәрі ойлайды, санасында қалыптасқан Мейрбек тойды басқарса адамға тиіседі деп. Тиіседі деген сөз келіспейсің, иә? Мен келіспеймін деп айта алмаймын. Мен мысалға, біздерде мысалға былай, мен тойдың басына қоздыру үшін бірінші өзім бір көп шығам, энергиямен шығам, деп тексеріп аламын. Соны тойда обязательно бір күлкілі, жаныма жақын, сондай бір адам тауып аламын. Ол жертва деп айтамын мен, ол жертва деп. Жертва деген артық. Жертва ғой енді, жертва болған кезде жаңағы андай жұмыс жасайсың сосын. Иә, бірақ енді ол жертва дегеніңіз, ол кісі егер де мысалға бойында мысалы бір толықтау болса, андай кісілері бар, өзінің толықтығына жаңағы асаба қатты нетпейді. Комплекс жоқ ода. Мысалы, сіздің объемыңыз 5-6 объем десеңіз, ол деп күле береді да, ал кейбір 5-6 тұрма объемдардың құр шаштардың өзіне ренжіп қалатын адамдар бар. Әзіл көтеретіндер бар, әзіл көтермейтін. Біз сол әзіл көтеретіндермен тойда тауып аламын. Тойдан кейін андай қонақтар бола ма? Мейрбек жүр сыртқа шығып келейікші, сөйлесіп келейікші. Мен әжі идеальнамай қойын. Бар ғой, міндетті түрде бар. Әрине, біреуі сондай жағдайдан айтады. Мен жағдайдан кезде көбінесе мен баяғыда бір класс жетекшім бір аталар жиналысында менің анама былай депті. Мейрбектің ең басты козыры тілі депші. Кез келген ситуациядан шығып кететін бала депші. Білмеймін, ана бала сабақтан кешіп келсе де каким-то образым ана әңгіменің бәрін директорға жеткізбейді. Сол кезде айтқан ол 7-8 сыныптарда. Мен главный көзірді алдап жіберем. Мысалға бір кісі уже көрініп тұрады, ренжіп отыр. Мен мысалға бір тойда, менің мақұлық емес, мысалға бір тойда бір кісімен әзілдесем, максимум 2 әзіл айтам болды. Үшінші әзіл уже ол кісі айтады, қонақтар айтады, что-то он переборчил, нельзя деп, что-то потом болмайды екен деп ше, 2 әзіл айтамын. Сол екінші әзілге ренжіп қалса, тойдың соңынан жеткізмей бірдеңе мақтап тойдың соңында. Бүгінгі тойда мен риза болған мына көкеміз деп. Ақтап сөйлесін өзін. Ақтап приз беріп жүрем даже. Приз беріп жүрем. Мысалы мен қазір сізге мысалы приз беріп жүрсем, айтасың ғой мысалы, деп ше, мысалы негізі визитканы алу керек еді бұл тамадан деп ше. Кейбір кезде даже призді әкетіп барады. Жақсы барасыз қарасын. Бірақ бағана кішкене қате болып кетті деп ше. Ал енді мысалы сыртқа шығып келейікші, тіпті ашуланғандар жетеді. Кәдімгі жетеді. Балаларымен алып шыққан кездер болған. Оның несін жасырасын, балаларымен алып шыққан кездер болатын. Тіпті кәдімгі тойдың үстінде де айтатындар болған. Тойдың үстінде микрофонды алып, тамада сен өзің жеке әңгешіне келген жоқсың мына жерде. Бұл саған шоу емес, бұл ұзату айналайын. Көткен қызығушылық, өйткені айтып отырмын, әзілді көтеретіндер бар. Қашан болды соңғы кезде осындай жағдай? Енді ол бір 2 жыл бұрын шығар. 2 жылдың көлемінде. Жоқ өтірік айтамын, 1 жыл бұрын болды. 1 жыл бұрын болды. Той үстінде той жүр, микрофонды алып, еще ерінбей жалпы, орнынан тұрып келіп микрофонды жұлып алған. Қарағандыда болды той? Қарағандыда Алматыда болды. Алматыда мен әлі есімде, өзі басқа қалада жүрсең кішкене өзің не болып жүресің ғой, андай бір бұл кезде мен туған жерім Қазақстан деп айтпай қойын енді. Мысалға әр жердің иті қарғасқа, салты басқа, мысалға Қарағандыда өтірік емес, сен жүресің Мейрбекпін менде. Алматыда кішкене сен өзің кішкене жұлдыз тақпасың енді, мені анау Қарағандыда шақырды ғой, бірақ сонда да бір өзінің комплекстарым бар, артық сөйлеме, анау музыканттарым айтады. Бірақ сол сөз кейбір кезде маған да керек сияқты. Тойда мысалға кәдімгі жұлып алып микрофонды. Сен жеке концертімен емес айналайын. Алматының тамадалары жетіп жатыр ғой, мынаны қайдан тапқансыңдар деп ше. Не сұмдық мынау? Шоуыма неме КВН қылып жердің ғой деп ше. Айғайлап. Сосын сол сөзден кейін тойды басқардың. Көкшетауда тіпті тойдың үстінде бір кекілжің жағдай болып қалды, тіпті кәдімгідей бір
енді қатты кеткен кездер болған. Көкшетауға төбелесіп қалдыңдар ма? төбелесіп қалған жоқ, төбелескен жоқпыз енді. Бірақ сондай жағдай болып қалған, халық тұрып кетіп қалды, сондай жағдай болған. Оны көбісі біледі. Оны көкше елінің азаматтары біледі. Сондай тойлардан кейін бір ойланбайсың ба, бір өзімді бір самырға шақырайын, кішкене стилімді өзгертейін деп? Мен талай рет ойланып, талай рет басқа бір сценарий жазайыншы, қойшы осыны барлығын қоя салшы. Болды, мен ауысады. Бірақ әрдайым қасымда ақылшыларым бар. Ал солар әрдайым айтады. Мейрбек, қайтесің көрінгенін сөзін тыңдап. Сен мың жерден не бол, мың жерден сыпайы бол, мың жерден жасанды бол. Сен табиғатынан кішкентай туғаннан қабылдасқан осы қасиетің бар. Сен көбісі алмайсың болған кезде адам талаптар. Егер де өзім ойлаймын кейбір кезде. Егер де мен тура солай бір жиіркенішті болып, тура жаңағындай бір тойдан қуып шығатын бір жағдайда сондай бір асыл болатын болса, халық мені алмайды ғой. Алады ғой, алмайды ғой вернее. Алады. Эвеншіктер көбейіп кетті ғой. Иә. Мысалы, эвеншіктер ақымақ адамдар емес. Адамға сатар алдында олар дүниесін көрсету керек. Сол арқылы олар біледі, мына жігіттің, мына қыздың талғамы осындай екен деп. Салады тура сол видеоны. Оказывается, сөйтсе ол маған ұнамайтын дүние біреуге ұнайды екен. Рас. Халықтың сұранысы сол болып тұр ғой. Қазіргі таңда иә. Мысалы, шамамен бір 10 жыл болды ғой той басқарып. Шамамен 10 жыл болды. Қазақтың тойына не жетіспейді деп ойлайсың қазіргі уақытта? Нені өзгерткің келеді, егер қолында болса? Қолында болса тілек. Қандай кемшіліктері бар? Тілек деген дүние. Кейбір аймақтарда жоқ, оны өзгерткен жоқпын. Әлі күнге өзгерттім деп айтамын, өйткені бір адамның қолына келмейді ғой. Мен мысалы өзгертетін болсам, жоқ, өз тойларында мысалы. Өз тойларымда да мысалға күні кеше мен кеше ғана той басқарып отырмын. Мен Астанада кеше ғана той басқарып отырмын. 3 күн осыдан бірінші күні әдемі өтті той. Кешегінің көзіне мен мың жерде қақсағым да, әзілдедім де, ойнадым да, тілек жайлы. Айналдырып әкелген тақырып біреу. Жоқ, келіскен жоқ. Айналайын, той біздікі. Мен мынадай тойда сөйлемегенде қайда сөйлеймін деген әңгімелер болды, көрдің бе? Алыстан келген қонақтарымыз бар. Алыстан келген қонақтарымыз бар. Батысы, шығысы осында. Анау мысалы генерал, мына пәлеше деп. Ол мен әлі өзгертіп жоқ. Кемшілік емес, енді ол өзгертер едім деген дүние. Ол кемшілік емес. Тілектің саны. Иә. Келесі. Тілектің саны емес, адамның сөйлеген мысалы. Шықтыңыздар ма? 10-20. 2-3 адам сөйлеңіздер. Ол бір. Екіншіден кит мәселесі. Кит мәселесін деген тойда бермеу. Керек емес, оны алып тастау керек тойдың үстінде. Ертесінде дөңгелек стөлде. Иә, дөңгелек стөл деген бар. Кейбір аймақтарда мысалға ерте құдалық болады, сол кезде беріп тастаса да болады. Кит деген мәселе. Содан кейін енді шуламасын деген сөзді мысалы кейбіреулер айтады. Шуламайды. Менің тойымның ана 250 адамның ішіне бір кісі келіп, ана бір қонағым келіп, шырқың бұз дейді. Ол қате пікір. Шырқын бұзып жатқан ол кісі емес. Мысалға біз 250 адамға неміз өтеді ғой кәдімгідей. Иә. Сондықтан кішкене тойға келген кезде мысалға өзі қазір досынан гөрі туысын сынайтын заман болып кетті да. Рас. Туысын сынайтын заман. Содан аулақ болсақ деймін. Бауырыңның тойына барасың, туған туысының досының тойына барасың. Өтініш тойға келдің ба 5-6 сағатында арна. Ана шақырып отқан қонағыңды, иә. Шақырып отқан той иесіне кішкене көңіліне қара. Өтірік болса байқамай. Сынамай келу. Бірінші тілек. Өйткені сынау деген басты фактор емес мен үшін. Ол сен мың жерден қақса, менен кейінгі асабалар, оны даже алып тастауы мүмкін. Сынамай кел. Үшіншіден. Содан кейін бүкіл асабаларға айтарым. Той иелеріне, қазір ютубтың дамыған заманы, қазір интернеттің дамыған заманы. Мысалы, кейбір орыстардың тойларын қызған мен. Креатив деген жатыр да оларда. Ал біздің қазақта бір дүние бар, ұят болады деген дүние бар. Мынаны істейікшесіне ұят болады. Одан болса, халық түсінбейді деп қорқады. Иә. Мысалы, сол ұят болады деген той иелеріне айтарым, сол тойда сол ұят болады деген дүниені алып тастау керек. Той бастар бермесем ұят болады. Жарайды, мен той бастар алып та деп тұрған жоқпын. Сол ұят болады деген дүниені бермесем ұят болады. Сол айтамын. Мысалға, ұят болады деген дүниеден құтылу керек. Егер де мысалға адамның сол ұят болады, жаңа сынауы, жаңағы тілекті қысқартып, асабалыққа бір көбінесе мән беретін болса, той иелеріне деген жақсы бір бағдармен. Той едәуір өзгеретін еді. Қазіргі біздің тойымыз сол бір қалыпта тұр. Мен айта алмаймын қазір мысалға той. Әрине бұрынғы қарағанда дамыған заман, мысалы кейбір кезде жаңа палаткада басталды, ресторан, қазір үлкен ресторандарда мысалға әрине креатив жоқ емес бар. Бірақ сол креативті өзгеретін сіз бен бізде. Тек асабалың ғана қолына келмейді да ол. Жаңа айтып кеттім палаткадағы той. Мысалы, сен дыбыспен көп жұмыс жасайсың, иә, тойда? Жасадым.
Қазір жасамайсың, қазір жасамаймын. Қазір көптен бірі болғым келмейді да. Өзгертуге тырысамын. Қазір көптен бірі. Қазір бұрынғыда бір қараққан кезде музыка қойып жүру, біреуге бірдеңе айтқалы әзіл етіп қойып жүру, ондай бар. Бірақ бұрында баяғыда қолмен ұстап алу дейтін, ондай ол неден кетті мен. 2016-да жауып тастадым, бітті. 2016-ның материалы. Қазір жасамайсың. Қазір жасамаймын. Енді тойда свет сөніп қалған кездер болды. Қалай шығасың ондай? Бірінші желтоқсанда болды. Осы жақында ма? Желтоқсанда болды. Жоқ. Былтыр 1 желтоқсанда болған дүние. 1 желтоқсанда Олимпия деген ресторан бар Қарағандыда. Ашық әңгіме ғой енді. Тура бет ашайын деп жатқан кезде свет сөніп қалды. Свет өшіп қалды. Енді біздің ойымызда қалай? Қазір бір 2 секундтан кейін береді деп. В общем, микрофон. Келін кіріп тұр, бүкіл дайын халық бәрі қап тұр. Бәрі ақжол жайып тұр. Биші қыздар тұр бүйтіп. Аққудай. Олар енді ана свет өшіп қалғаннан кейін той есі қысылады ғой. Халық енді ондай кезде микрофон бөліп тұрмын. Мен просто ол алдында опытым болғаннан кейін ба, бәлкім мен жаңадан шығып жүрсем мен сасып қалатын едім. Бірақ сол кезде өмірімде міне 10 жылда сол 1 желтоқсан жаттап қалды. Микрофонды алып тастадым да, арқылы жалғастырамын. Құрмет ағайындар, міне көрдіңіздер ме, қыз келін келіп еді, келіннің кірбетіне жарықты соғып қалды деп ше, әрі эффектпен деп күліп жатыр олар. 140 адам әзілді ұрып жатырмын. Бірақ тамағым, ойымда бірақ дүние. Тамағым қай уақытқа дейін шыдайды екен. Тіпті көліктің өзі темір болғанмен қасы жүре бермеймін мысалға. Оның бензинін таусылады мысалы. Менің тамағым қашан таусылады екен. Олимпияның ішінде айғайлап тұрып, бір кез ана көкемде бет ашатын көкемде саспайды екен. Ол деген кәрі жіберді, сиыры ғой енді. Сиырлігін танытып кәрі жіберді. Деп қойды, білмейді. Бет ашты. Бет ашты. Бет ашқаннан кейін енді ол кезде той иесі кішкене енді ойлана бастады. Мән Алла, бірдеңе сендер ше, что за безобразие, что это за ресторан, бірдеңе деп ше. Что вы делаете? Вы не қарап тұрсың, бірдеңе деп ше. Где генератор деді ме? Генератор. По Караганде ең қызығын айтайын. Где генератор, бірдеңе өз қолмен әкеп генератор қойып тастаған сияқты. В общем, той 1 сағат, 2 сағат, 3 сағат свет жоқ. 3 сағат мен халықпен жұмыс істедім да. Тойды бастап кеттің? 3 сағат той басқардым мен. 3 сағат 20 минуттан, 3 сағат 40 минуттан кейін свет берді. 3 сағат 40 минуттан кейін. Сөйтсе бар ғой, ана ресторанның ішіндегі ет қайнататын дүние бар ғой, ет істейтін. Солар, по-моему, плита екен. Тоқпен жұмыс істейтін ше. 3,5 сағат не берген жоқ. Ет берген жоқ. Халық бірақ ана өзіне қаратып алдым халықты. Халық жестко қаратып алдым. Каждыйына келем, неше түр айтамын. Бітті. Добивка деген жоқ. Менің өмірі өлең айтпайтын музыкантым. Өлең айтып кетті өйткені. Бір қызығы, бет ашқан ағама сеніп тұрамын. Давай аға, екеуміз серігіміз көрсетейік. Қазір свет өшіп қалды. Мына той иесінің кішкене жыртығын жамайық. Мына халық деген етіп қалмасын. Тем более элитный ресторан. Деп деп тұрған кісі бет ашқаннан кейін жоқ қой. Бір кезде қашып кетті. Ана алған шоу бағдарламасы, бишілерім барлығы ана мен ішінде отыр. Гримеркада отыр, бәрі отыр олар бүйтіп. Бірақ халық Мейрбек не істейді деп отыр ғой. Мейрбек не істейді деп отқан жоқ енді. Олардың бір проблемасы, ол главный енді ондай кез ақшаны ойлайды шығар. Ақша берем екен бүгін деген сияқты. Біз жұмыс істемейді қойды. Білмеймін ғой енді әрқайсысы. Бірақ ең бір қызығын айтайын сізге. 3,5 сағаттан кейін свет берді ғой. Иә. Микрофон алғың келмеді. Деп та енді халық. Үйреніп өшіріңдер, біз светсіз басқарамыз. Ол бір әзір. Ең бір қызығы 3 сағат 40 минуттан кейін жігіт шақырамын ғой. Брат, сен енді молайма деген кез, ол кәдімгідей жылағысы кетті да маған қарап. Мә, сен алып шықтың тойды деп ше, күшті деп ше. Қызметің қандай деген кезде электрикпен дейді ана кісі ше. Шынымен де, оказывается, Қарағандыда электр жарық бар ғой, сонда жұмыс істейді екен анау. Соның тойы. Сапожник, без сапог болып тұр ғой, сол кезде мен бәрі ана жерде. Айтыр ғой енді, қызметің қадайсы электрикпен дейді ғой. И сол кезде музыкант вдруг деген кезде мен анаған қараймын, 140 адам, официанттар айырылып қалады кәдімгідей. Ровно өтірік емес, 5-6 минут халық күліп отырады. Электриксің де мен еще анаған уже бітті ғой, анау уже дайын материал ғой саған. Әзілдің үстіне әзіл кәдімгі беріп жатыр, кәдімгідей. Ана халық тоқтамайды, бітті деді ғой, ана уже бетіп қаратты ма, бітті ма, өлді деді ғой қазір. Сөйтсе,
И получается, мына бағанда отырған коллективный электрик бітсіп, сөйтсем Қарағандының несі бар ғой, кәдімгі светпен қамтамасыз ететін. солар отыр екен ғой тойда. Сендер бағанда не істеп отырсыңдар, көмектеспейсіңдер ма деп ше кәдімгідей. Себебін білмейсіңдер ма дегендей ғой, иә? Енді сапожник без сапог деген дүние. Осы сөзді баяғыда қайда қолданатынын білмейтін, сол кезде қолданған мен сапожник. Жаттап алғаным жақсы болды ғой десеңші. Каждый, одан кейін мен бір жақсы енді ол кезде 3 сағат 40 минуттың ішінде бүкіл тілекті беріп тастадым. Енді білмеймін, сол той, мына 10 жылдық ішінде действительно еске қалып, светсіз өткен той. Мен соны Алла қаласа ютубқа салам. Ол көп асабаларға, кейінгі шығып жатқан асабаларға, мысал сабақ, кейінгі мысалға мен бүгінгі тойда ұрыс естідім деген, ұрыс дедім еще. Мен мысалға ана Ақшатау деген жерде Жанас деген тамада бар. Хабарландыру бәріңіз соткаларыңызды алыңыздар да WhatsApp-қа келе тұрыңыздар кішкене. Танимыз ғой? Сол Жанас деген тамаданың 1 сағат 40 аппараты шықпаған. Сол тойда бүйтіп тамады басқарған бір көрген. Ағадырда. Ағадырда болды. Жүрген, ол енді суырып салмақын ғой. Ол мысалға әзілге жақын, ол кәдімгідей ол жағын енді шағатта. Енді бізде енді айтып отырған не сөз жоқ. Бүкіл багажының барлығын айтып тастағансың басында. 3 сағаттың 1 сағатын. Сол үшін қойдым ғой осы сұрақты. Мысалы, сіз дыбыспен жұмыс істейсіз, свет сөйтіп қалған кезде қалай шығасыз деп мысалы. Свет айтып отырмын ғой, ана әзіл деген шыны керек. Ол кезде светсіз. Ана жерге отырып алғанмын сахнада. Импровизацияға сенесің ғой өзің. Импровизацияға сенемін, бірақ қорқам. Импровизацияға сенемін деп аузыңа келген сөзді айта бере емес, импровизация деген. Импровизацияның кәдімгідей астары бар, мастерлары бар, шеберлері бар. Соның кәдімгідей кәсіп қылғандары бар. Мысалға, мен анысың шетел болған кезде Ресейдің Павел Воля, Гарри Харламовтарын көп көрем. Мен оларға бір риза болатыным, олардың сөздік қоры бай өте. Өте бай болған соншалықтан импровизацияны қарасаңызшы, 6 сағат тұрып Олимпийскийда 6 сағат 6000 адамның көрерменнің алдында не беріп тұр, концерт беріп тұр. 6000 сөйлеп құр. 6000 адамдарға. Сонда 6000 адамның мысалы 6 сағатта біз не айтамыз? Әнмен жабасын, елдің тілегімен жабасын. Мен өзім ойлаймын, 6000 аудиторияның алдында 6000, ол 660 адам емес, ол 6000 адамның алдында әртүрлі бағдарлама, әртүрлі салада әзілдеп тұр. Соның дейді 100% сценарийінің 85% кейіннен айтып отыр өзі. Импровизация дейді. Кейбір ойнай келмеген дүниені айтып отыр да. Кәдімгі сол аудиториямен ғана жұмыс істеп отыр. Ал мен істей аламын ба? Басқа асабалар істей аламын ба? Бірақ олардың ең бір жаманы нағыз мына артық кетеді, ренжиді дейді ғой. Олар орыстарда білмеймін, ренжімей ма ондайға? Оларға жағады ондай әңгіме. Жағады. Олар сондайда қалап тұрады, қолдап тұрады. Мысалы маған енді біздің халықта ұят болады, артық кеттің, қатты кеттің, болмайды, біздің тойға алмаймыз деген. Вот осы дүние. Қазір намаз оқисың, иә? Енді Аллаға шүкір. Қанша жыл болды намаз оқыған? Енді 10 жылдан асып кетті ғой. Көбісі сенің мысалы той басқарғаныңды көріп таңғалады екен. Мейрбек намаз оқитын адамға ұқсамайды деп. Иә, енді мені өмірде де көріп кейбір кезде сұраған адамдар болған шығар да? Әрине. Мысалы сенбеген шығар көбісі. Қош дейтіндер бар. Оны айтасың, тойдың үстінде, той қызы болып отырғанда, бергеш тамада тілек айтып жатқан бір 50 грамм ұрып жүрек дейді. 50 грамм ұрып жүрек дейді. Содан кейін жалпы намаз оқитынды айтпау керек. Жария қалып та енді. Ниетіңе барасың жүрегінде. Содан тұрамда жоқ, көшсе қайтесің оны, әкеш. Давай тамада бір тілек айтып жүр, бір тілек. Жоқ, кішкене тойды. Сені масқара, күшті масқарасың. Сол уже бірнеше рет, екінші рет, бірнеше рет жоқ деп айтам, екінші рет әзілмен түсіндірем уже, аға болмайды деп ше. Үшінші тойдан кейін деп те түсіндірем. Төртіншіде айтам да, бұлай көрсе салам емесе, намаз оқимын. Кейбір кісі айтады бір тойда, намаз оқиық десем, соны жан-жағына қарады, ешкім көрмей тұрған ұрып жүрсе дейді да, 50 граммда тұрған ештеңе жоқ қой дейді ше. 50 граммда тұрған ештеңе жоқ дейді. Мен айтам, 50 грамм емес, сіздің айтқан сөзіңізден бірдеңе болып тұр ғой уже дедім. Ештеңе етпейді, мысалы солай түсінеді. Қойшы сен, қойшы, намаз әзілдеп тұр, намазбен ойнамайды. Сенбейді көбісі, иә? Иә, намазбен ойнамайды. Ұялмайсың ба? Өзі тақанда шаруасы жоқ ұстап тұрғанына. Ұялма, айтуға болмайды деп ше. Мен рас деймін, уже дәлдегенмей. Тойдың үстіне қалай дәлдеп тұрасың? Сол кетесің. Сол кейінгі артындағы уже тойдың соңында мынау халықта бір сенен кейін бір ой қалып кету керек қой. Сен бір ой қалып, сол ізді қалдыратын бір арнайы сөздерім бар. Сол айтқаннан кейін әр тойда айтасың.
Соңында. Әр тойда айтамын. Мысалға шыны керек қатты бір ішіп кеткен аудитория болады. Өте қатты ішіп кеткен аудитория. Өте қатты болғанның өзінде де кәдімгі өте қатты бұттың 10-нан 8 өте қатты сондай болды, керемет. Сондай керемет нелерде кәдімгі айтам. Той бітіп тұрмын ғой, біліп тұрмын уже. Қазір бірдеңесі ұнамайын деп тұрмын, бірақ айтып кетемін, әдемілен бастап. Мысалы, хабар тойларда да айтып кетемін тойдың соңында. Құрметті ағайын, мынау шайтанның суы сызақта той жасауға болады екен деп. Соңында. Ата-ананың миссиясы ғой. Енді тойдың соңына дейін басында әзілмен, негізі тойды жүйе болу керек. Басында әзіл, ортасында әзіл, соңында әзіл болды. Одан артық қажет жоқ. Ортасында бір-екі импровизациялар бар, бірақ біздің қазақ халқының ең үлкен плюсы адамзат мақтаған жақсы көреді. Бірақ мақтаудың да бір өзінің аспектілері бар да. Оны сен бір кісіге келіп, тойға келіп, айдаладағы біреуді мақтағанша, ең әуелі той иесін мақтайсың. Оны ана отырған халық біледі. Солар арқылы солар кішкене көңіл көтергенмен халықтың да көңіл көтереді. Сен миссияңды, сен біреумен манипулировать етіп отырсың мысалға. Бірақ барынша мақтаған дұрыс. Мысалы, мақтағанда да бір өтірік әйтеуір халыққа найын деп аузынан шынайы мақтау керек. Мысалға, кейбір мәрт кісілер бар. Біздің қазақ өзі мәрт адамдар бар. Торғын жасау өзі бір мәрттік іс. Мәрттік қой, тектірік деп танытады. Жомарттықтың бір белгісі. Мысалы, кейбір кезде, мысалы, қарапайым мысал, ағамның тойы деп бір қазақ эстрадасының жұлдызын алып келуі мүмкін. Тегін. Ағамның бауырымның тойы деп бір жылқысын беруі мүмкін. Сол кісілер туралы неге айтпасқа? Олар өзі айтып тұрған жоқ. Мен осындай кісіге өте қатты ризамын. Мына той иесі өте қатты риза. Өзінің қорасындағы соңғы жылқысы болса да соны сойып берді деп мысалы. Рахмет сізге деп. Ол кейін қысылады, бірақ ондай кезде айту керек. Өйткені сіздің бір күндік басқарған тойыңыз, бір күндік, бір жылдық азыңыз деген дүние бар да. Сенен кейін сол әңгімені тойдан кейін әлі бір 10 жыл, 5 жыл әңгімені айтатындар бар. Мен берейін осыдан бір 5 жыл бұрын бір мақтап едің ғой есінде ме? Әлі айтады ғой мен. Mesela бірден беріп қойды. Кәдімгі риза. Оны айту керек. Өзінде бір әр асабада болу керек деген құралдарың бар ма? Қазір шүберектің заманы болды ғой. Шүберек, прическа. Баяғыда бір есту үшін жігіттің бойында 3 қымбат зат болу керек. Сағат, туфли, ремень. Соны әлі күні истанам. Әлі күні фен ұстаймын. Феннен кейін оны айтасыз тіпті таналка жағам. Дұрыс. Таналка жағам. Өткен артистсің ғой сен. Дұрыс. Бір айда 2-3 рет жаңа барбершоп бар. Мен баяғыда барбершопта, қазір мысалы міндетті түрде соған барамын. Әлі күнге дейін боянамын. Тіпті ол бояндыруға, грим жасауға, визажист қызға да кәдімгідей қасымда алып жүремін. Міндетті түрде. Әр тойда алып жүремін. Бірақ ең бір қиыны басқа қалаларға шығу ауыр. Алматы, Батысқа. Мысалы қарағанды той болып жатса, тойханаға келеді. Сені бояп, дайындап береді. Міндетті түрде. Керемет. Содан кейін ондай асабалар аз. Ондай асабалар аз болған кезде сен таңертең тұрдың ба, той күні таңертең едім тұршы. Айнаға қарашы. Сен не көресің? Ұйықтап тұрған адам тұр. Көзі ісіп кеткен. Халық отыр, міне, етін жеп алды. Не болады деп уже. Халық қарап тұр. Беті ісіп кеткен екен, костюммен жыртық екен, соны әйелі жоқ па, оны етіп алатын деп бүкілін байқап отырады. Сен үйден бірші, әрине, сөзген жайғы сынға салады. Дұрыс. Костюмдеріңді қалай жиі ауыстырасың? Бір тойда 2 рет. Бір тойда 2 рет ауыстырам. Жоқ, былай негізі мысалы. Негізі 1,5 айда. Жоқ, 1,5 айда, 2 айда. Бір костюм бар, бірақ қазір ерекше ұнайтын, ол розовый костюм бар. Соны мен мысалы қимайын білмеймін. 2 жыл кетті уже, қимайын. Бірақ костюмдарымды 2 айда, 3 айда бір рет ауыстырып тұрам. Бірақ тікіздім, бірақ заводтың аты завод екен. Кәдімгідей оны тікізген кезде, мысалға, заводской аты заводской екен. Мен көбінесе Алматыда алған жақсы көрем. Алматыда, сол кейін мен никогда костюмда қымбатты костюм болмаймын. Көп сөйлейді, мына сенің үстіне костюм 80 мың, 100 мың, тіпті 200-300 мың жоқ. Сол 40 мың шамасында, 40 мың. 40 мың көлемде. Мен 45 мыңға костюм алдым. Бірақ сол костюмды алуға кішкене қимайды екенсің. Тойға киінбей ма, бір күшті отырыстарға барғым келеді да. Бірақ шештім. 25, 30, 35, 40 мың. Ол енді бір... Өзіне жарасып тұрса болды ғой? Жарасып тұрса, және интерьер деген бар. Интерьер деген рөл ойнайды негіз. Тойға мысалы кейбір талаптар болады.
У нас будет цвет, черный цвет будет. Принято. Дресс-код. Конечно, дресс-код. Дресс-кодқа байланысты жұмыс істей алмасаң, сен онда кейбір каприз адамдар бар. Бір тойда мысалы бабочкамыз бар. Сондай бір бабочкаңыз бар ма? Сондай бір тойда мынандай бір рубашкалар бар. Сондай рубашка сатып алыңызшы ерінбей. Хотите мы вам деньги дадим дейтіндер бар. Немесе у вас же есть вот которые тойда бірнеше рет костюм ауыстыратындар. Халық көзімен көреді ғой, видит, соны жақсы екен. Осылай не алайық деп ше, кәдімгідей бір ауыстырыңызшы бірнеше рет. Мен айтамын, ренжімеңіз, мен тойда 2 костюм ауыстырамын. Да, туфли тоже будете, да, менять. Содан ана носкилер шықты қазір. Туфлименің жаңа менің ортасы балықты болса көріп тұратын. Сондай киіп келіңіз, чтобы носки были под цвет, под вашу деп ше. Халықтың талғамы зор деймін. Кейбір кез отырған кезде, да вы что деген бір носки туралы. Хорошо, что біздің Қарағандыда кейбір, енді біздің Қарағанды дамыған қала ғой, Аллаға шүкір. Көресің, интернет бар, ақтырасың, неме носки деп. Сөйтсем бұл біздің енді киіп жүрген носкимізді шетелде баяғыда дамып кеткен екен. Сол тойға алып шыққан екен. Былтырлары бір қызық носки шықты қой тойға. Жоқ, мода еді ол. Андай, лофері деген бар. Мода. Кейін сынға ашыладық. Алматыда көп асабалар сондай киеді. Енді Алматыны білмеймін, өзіміздің Қарағанды айтып қояйын, бірнеше асабалар бар. Сынға ашыладық, носки шешірсіңдер деп. Жабай көрінеді. Жабай көрінеді көзі, ерсі көрінеді ол. Жабай көрінген кезде, жабай, мұраның алатын ақшасы жоқ па деп ше. Тамаша жүргізін, жақсы жүргізін, бірақ носкиін дейтіндер бар. Содан кезде тұрмайсың ғой, түсінде тәте ол мода деп. Қой, жаңағы әдемі лучше носкилерді киіп алып тұр. Сол носкиді кисен де кейбір кезде енді Алла өзгешсін. Кейбір жігіттер айтады, не что, голубойсың ба не? Неме носки ма, ұнау дейтіндер де бар. Жақпайсың халыққа. Сондықтан образға үлкен мән беру керек. Жақсы, бір айда шамамен қанша той басқарасың? Санайсың ба? Аптасына 4 рет. Тұрақты түрде. Жазда көбірек шығар? Жоқ, жазда круглосуточно ғой үшін. Жазда, Аллаға шүкір. 24-те 7 дейсің ғой? 24-те 7, иә. Тіпті анау адамның еті мынандайға да үйрену алады екен ғой. Әдетте бір той, кешке бір той деп ше. Астанаға қалған кезде аласың. Асабалар айтып жүрген әзіл бар ғой? Жоқ, енді ол әзілге, сол әзілдің айтпақшы астарын баяғыда түсінбейтін. Алладан тіледім деген әзіл ғой, Алладан тіледім әдетте. Қазір шынымен солай бар. Мына жезқазғанда менің көп достарым күндіз құдалық. Астанада да сол ғой? Астанада мен бір рет басқардым олай. Күндіз ана кісі еді өзі сондай бір ақ көңіл адам екен. Ақсарай деген ресторанда басқан. 12-ге шақырған ғой мен үшін. 11-ге шақырған. Мен айттым, 11-де жиналмайды ау. Келесі тойына үлгерсін деп, иә? 12-де бастадық. Администраторым бүкіл бір шоқпен айтады ғой. Той қонақтарына, 2-3 человек, скажите, вы что деп ше? Сағат ровно 5-те отырдық. Мен өзім шоке оқым мына кісі. Қандай той еді? Бір жас. Ровно 6-та менде ұзату. Бірақ мына қаланың екінші бетінде де. Енді 6-да басталмады ғой? Басталмады ғой ол той. 8-де басталды ғой? 8-де той. Ана кісі сондай ақ көңіл екен, как ты доехал деп ше. Ол менің бір-ақ күндік басын өткені. Бірақ Жезқазғанда тұрақты түрде жасайды екен. Қызылордада тұрақты, Шымкентте тұрақты түрде. Әдетте бір той, кешке бір той. Өйтіме сендер ертең байқаңдар, анаға қараға тұтпай, түнде де бір той алмаңдар деп ше. Онда да олық қылар. Мен жазда Қарағандыда бұлай қыламын. Выпускнойларда. Күндіз бір той аламын. Кәдімгі, Аллаға шүкір, жас кезінде дәуренің жүріп тұрған кезде жұмыс істеу жасап алу керек. Мен мысалы осы жазда Алла қаласа 14-ші, 13-ші, 14, 15, 16, 17 күні 5 күннің 5 маусым бар. Маусымда соның 5 күнінде 2 күнде біреуінде тұсаукесер, біреуінде ұзату, кешке выпускной басқарамын. Солай. Осы жылдық жаңа жылда да солай болды. Кейбір кісілер бар енді. Тәттіге қызық қалады да бүйтіп. Енді ота тұршы, жаққа басқа біреу жүре тұршы дейтіндер де бар. Кейбір ойлаймыз, не соның қажеті жоқ осы. Осы шаршауға себеп болады. Тойдың соңында уже өліп қаласың сен. Жақсы, енді келесі сұрақ, көрермендерге, өзі қазаққа өте бір қызықты сұрақ қой. Мейрбек бір айда шамамен қанша ақша табады? Айбай. Шамамен деп енді менің өз Қарағандыда бір ставкам бар. 150 мың теңге. Енді бұлай аптасына 4-5 демей қойық, 4-5 демей қойық. Тұсаукесер той болсын бәрібір сол. Менде не деген жоқ. Менде 3 күнде болады. Санай беріңдер. Енді мысалға 12 күнде санаңыздар. Бірақ енді 12 деп айтам, одан да көп болуы мүмкін. Бірақ жоқ дегенде 12 тойға. Жоқ дегенде. Аллаға шүкір тойға
12 той. Енді сол 12 тойды санай беріңіздер. 150 мыңның 30-40 мың музыкантына беремін. 100 мың деп алыңызшы. Енді шамамен где-то миллионнан жоғары ғой енді. Иә. Инстаграмның парақшасынан табатындарым бар кейбір кезде. Егер жалпы не алатын болса, жарнамаға ақша аламын. Андай бірақ қайырымдылық деген ондайларға алмаймын әрине. Иә. Жарнамаға коммерция түрінде. Иә, мысалы кейбіреулер бар, мысалы менің сторисыма салып қойшы. Иә. Бірақ мысалы сторисқа елдің анау 700 мың миллион подписчиктері бар адамдар сияқты емес. Біз сол 5-10-15 мың көлемі. Бірақ соның өзі әжептәуір ақша жинады. Осыдан бір сұрақ туындайды, енді Инстаграмға оралайық. Инстаграмда көп жастар, мен зерттедім ғой сені, көп жастар жазатын, шәкірт қылып аласыз ба қасыңызға. Сондай бір пікірлерге қарап, бір мастер-класс ұйымдастыратын бір ой туындаған жоқ па? Мен оларға жауап беретін. Мен әлі де өзіме ұстаз керек. Иә, оны мен оқыдым жауабын. Ұстаз керек. Мен әлі де сол қағидадан ұстанам. Ұстаз керек өзіме әлі де. Мен оларға бірдеңе ақыл айту үшін ең әуелі өзім үйреніп алғым. Мысалға баяғыда Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам алдына қойдым. Бір әйел келіп шатаспасам, бір әйел келіп кішкентай баласымен. Көп кәмпит көп жейді екен. Сол бір не бар? Оқиға. Сол айтыпты жаңа Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам, кішкентай баламның кәмпит көп жеуші еді. Сол қалай қойыртуға болады? 40 мыңға кел деген. Ана кісі 40 мыңға келген кезде кәмпитті қой деген. Болды ма сол ма айтқаныңыз? Сізді 40 күн неге оны еттіңіз десе, сонсаңыз мен өзім кәмпитті жақсы көруші едім. Мен өзім жасап жүрген дүниені қалай біреуге ақыл айтамын деген екен да сонда. Сондықтан мен қазір өзіме жетіспейтін дүниелер өте көп. Сөз мәдениеті, тіл мәдениеті, әлі толтыру. Біреуге айтамын еще кітап оқыңдар деп. Мысалға кітабы оқығанның ішінде қандай кітап бар? Мысалға мен Айтуған деген досым бар, өте мықты азамат. Кітап оқы деген кезде, қандай кітап деген кезде алма дейді. Белгілі бір кітапты алма дейді. Сен дегенде ақымақ бала емессің ғой, бір бет ал кітап оқиды. Өз кітаптар бар. Әуелі санаң ойыңды, тіліңді жаттықтыр дейді. Мен осы жағы әлі де асыне тілім ақсап көлем осы жағына. Әлі де ақсап көлем. Отырып қалған жоқпын, әрине ақсап көлем. Кітап оқиын, оқымайды емес оқиын. Бірақ екі тілде той басқара бересің ба? Екі тілде басқарамын, иә. Түсінбейтін адамдарға қытайша ағылшынша жора бересің енді. Өзі ғана түсінетін тойларды. Инстаграмда шамамен бір 36 мың оқырманың бар, иә? Иә. Бүкіл комментарийларды оқисың ба? Оқиын. Ерінбей оқиын. Жауап беруге үлгересің ба? Жоқ, жауап бермеймін. Жауап берген кезде енді қалай айтсам екен, мысалға бір фотолар болады, жауап беретін. Бірақ жауап бермеймін, шын. Бет ал сұрақтарға жауап бермейсің? Бет ал сұрағыңыз, вообще жауап бермеуге тырысамын. Бірақ оқисың ба? Оқиын бірақ. Әрқайсысын жеке-жеке оқиын. Ана бір жаман комментарий жазып жүретін адамдар бола ма? Иә. Блокқа қойсың ба? Міндетті тұр, жоқ. Если орыстарда мынандай сөз бар, если тебя замечают, значит, если о тебе говорят, значит, тебя замечают деген дүние бар. Черный пиар дегендері бар, неше түрлі жаңағы мысалға. Кейбір кезде сақ қоясың ғой. Жаңағы розовый костюм едің ғой. Иә. Осыны ауыстыратын кезім болды ғой. Бір жер жатпай тұрмай ақша табасың. Сол ақшаңның біреуін бір 30 мың теңгесін костюмға қиюға болады ғой. Бұлай тұрғаныңыз дұрыс болмады. Сенен бұты қисық екен. Сақалыңды алсайшы. Сен мына дұрыс болмады. Күлкіңіз өте мәдениетсіз. Осы әрқайсының бәріне жауап берсең, менің анамның үнемі айтатын сөзі бар. Ақымақпен ақымақ болма. Бірақ сынды да қабылдай біл деген. Сынды қабылдай біл керек. Ол диванды критиктер жетеді. Мен олға айтамын өзім диванды критиктерға жауап беремін. Диванды критиктер менің сендерге жауаптарым осы деп ше. Бірақ олар мені ұрсып, бет алды. Жоқ ондай. Ренжитін бартын баяғыда. Көңіл түсіп қалады. Жақын қабылдайсың. Жақын қабылдағам. Қазір маған бәрібір да. А тойдан бөлек өзіңді басқа салада көресің ба? Көрем. Қандай салада? Полиция саласы. Рас па? Рас. Мен полиция саласында опера болсам барам, күшті опера болатын мен. Милиция дегенге қазір ана ролик, радомның алдында бір ролик түсіріп едіңдер ғой, Айбат екеуің. Иә, ол охрана. Киімін киіп алып. Сол есіме түсті жаңа. Жоқ, мен ол кезде енді таза импровизация болған дүние. Басқа салада, полиция саласында содан кейін ана бір андай нелер болады ғой. Шетелдің бір ірі компания, Кореяның, мысалы Кореяда болайық, ірі компанияда киноларда директор болып отырады ғой. Иә.
бір сондай бір миссиясы бөлек, бір стратегиясы бөлек, үлкен бір компания көтеріп тастаған. Вот сондай бір нелерге жақсы келеді. Жалпы мамандығың қандай? Қаржыгер. Қаржы мамандығы. Болашақ академиясының өзі университеттің қаржы мамандығын 4 жыл. Мен еще магистранттымын ғой. 2 жыл магистрант. Докторантураға түспейсің ба? Жоқ, докторантура енді ондай мақсат жоқ. Бірақ қаржыгер өзімді цонда, бухгалтері болып, өзімді бір банкте елестете алмаймын. Ішім пысып кетеді. Мамандықпен жұмыс істеп жоқ. Өйткені маған компьютердің алдындағы жұмыс жақпайды. Маған әрдайым бір қозғалыс табу керек. Мысалға мен Қарағанды қаласының сол болашақ академиясында жастар үшін комитеттің төрағасы болып жұмыс істеймін. Бірақ өзі қанша 10 сағаттық өзімнің жұмыс уақытымның 5 сағатының әрең отырамын кабинетте. Үнемі қозғалысты шыдамаймын. Компьютердің алдында отырып, компьютердің алдында отырған кезде сценарий жазғанды ұнатамын. Сонда 2,5-3-4 сағатымды арнаймын. Прям солай. Өзімнің ана бір кейбір кезде жеке тойға сценарийіме 3-4 сағат компьютердің алдында отырамын. Соның өзіне былай бір аяқты қозғалып отырамын. Иә, өйткені идеяны мен білмеймін, бүкіл адамдар солай шығар деп ойлаймын. Бір қозғалыс жасай алмасам мен идея келмейді. Мына шайды ішіп былай жүру керек, маған далаға қарау керек. Так, бір әзіл айтқанның өзіне маған бір адамға қарау керек, соның несін табу керек ше. Бірақ орында болу керек ол. Басты мотиваторың кім? Басты мотиваторым енді басты мотиваторым шыны керек. Әуелден әке-шешем болды. Әрдайым. Өйткені достарға кейбір кезде айтасың, бүгінгі тойым өтпей қалды деп ше. Сол кезде, қойшы, сен өтпей қалды десең, қойшы осы әңгіме. Есейтін осы. Туған туысқандар айтуға тырыспайсың ондайды. Бірақ әке-шешеме келіп айтсасын. Осылай достан отырып. Әкеме айтуға тырыспаймын, өйткені ер адамға енді кішкене жауап жасағаны бір ерсі көрінеді. Таңдаған жолың өзің. Анаммен сырласасың. Анаммен сырласам, анам айтам, өтпей қалдым деп ше. Айтып отыр ғой негізі руылдайман өзі біздің мамам. Уайымшыл да. Негізі уайымшылдық қасиет сол кісіден дарыған ба? Өте. Бірақ айтады, жарайды. Бүгін болмаса ертең өтеді деп айтып алады ол кісі сөйтіп. Бірақ байқаймын бөлмеге барады да. Ана балаңмен сөйлессейші барып. Тойда өтпей қапты деп. Әкене айтады. Иә, одан кейін ойлаймын, ол кісі еді. Уайымға салмай-ақ қойшы, айтпай қойды. Қасымда жиенім бар, Алмас. Үнемі қасында, диджейім да, жиенім де, администраторым да сол жігіт. Үнемі айтамын. Кейбір кезде екеуміз ешкімге қосылмай, оңашада бір жерге барып отырамыз осылай. Сөйлесеміз, ашық түрде. Телефондарын өшіріп тастаймыз. Бір аптама бір Моншаға баратын кездеріміз болады мысалға. Бірақ ол достарымыз барамыз. Бірақ сол кезде айтыр, Моншадан кейін екеуміз бір жерге барайық дейді. Екеуміз отырамыз да ашық түрде айтамыз. Ол айтпайды маған, Мейрбек осылай. Бағана комментарий деп отырса, сол комментарийға жауап берген кезде Алмас тоқтатқан маған. Немеге жауап бересің, сен әрқайсына ақымақ бол. Не болды көңіл алып? Біреу бірден айт екен деп тойға көңіл күйін түсіп. Сен ертең өлесің ғой, әрқайсының сөзін мал болып кетпейсің бе деп, осылай прям айтпайтын ол. Кейіннен келе осылай. Бірақ мен тойдан кейін мотиватордың басқа дүниесін айтайын. Тойдан кейін үйге келем ба, міндетті түрде Тұрсынбек Қабатовтың, міндетті түрде Қанат Әлжапаровтың, міндетті түрде Нұрлан Сабуровтың, міндетті түрде Гарик Қарловтың сен үлгі тұтасың. Үлгі тұтқан кезде керегін алам, бірақ ешқашан еліктеуге тырыспайды. Өйткені еліктесең өзің стилін таба алмай қаласың. Еліктеу керек әрине басында. Мысалы, мынандай болғым келеді. Мысалы, тез сөйлегенің ұқсайды расымен Тұрсынбекке. Тұрсынбекке ұқсаған, мен той басқарған стилім де ұқсайды, бүйтіп тұрып сөйлегенше. Өйткені енді ол өтірік емес, ол кісіге мен ұқсағым келген. Бала кезінде. Бала кезінде емес, әлі күнге дейін ұқсағым келеді. Әлі күнге дейін Әзіл әлем театрының қатарында болғым келеді. Әлі де монолог айтмайды. Әлі де мысалға, басқа театрда айтпай-ақ қой мен. Ол арман болып тұр ғой қазір, иә? Әлде? Ол арман болып тұр, иә. А кастингтарына қатысты ма? Кастингтарына, иә. Өтпей қалдым. Жоқ, өтпей қалдым, неге өтпей қалдық. Ол кезде білмеймін. Жоқ, мысалы, базар жоқ алаңы болды. Жоқ, базар жоқ алаңына қатысқан жоқпын. Өйткені ол кісілердің көп кастинг, ірі кастингтерге қатысқан жоқпын. Көңіл ашар дейтіндер қатысқан жоқпын. Қандайына қатыстың? Енді мысалға ол жерде көп қой. КВН құрамасы. Баяғы КВН кезінде мысалы. Қастарына жүресің. Осы Астанада кейбір достарымыз бар. Қастарына жүретші. Бірақ
бүйтіп бір қарап нетқан жоқ та андай. Қандай. Сондықтан да арман жалпы сол. Арман киноға түсу. Арман болған кезде мақсат киноға түсу. Осы 2019 Алла қаласа бұйыртса солай деп отырмын. Әзірше ұсыныс ешкім берген жоқ. Ұсыныстар көп. Киноға түсу. Иә. Ұсыныстар өте көп. Бірақ өмірімде 2 ұсыныс болды. Қарап отырсам өмірімде 2 ұсыныс болыпты. Бір сериалға и бір киноға түсу. Алматыда шығар, иә? Алматыда. Біреуінде үйдегі бір отбасылық жағдай болды. Анамның ауырып қалды. Мен бара алмадым. Ол баяғыда ол. Ал екінші сериалға түсектегенде батылдық жібермеді. Бір комплекс болып бойымда. Болды сол. Маған алмас деді жаңа. Жүре бер сөйтіп я. Ерте 40-қа келесің, 50-ге келесің, сол жүр. Өзім айтып қойдым, Әбу Насыр Серіков деген ағамызға да 50-ге келді ғой несі. Сен біреумен салыстырма өзіңді. Тұлға ретінде өзіңді алып шықсайшы депші. Енді бір ұсыныс түсіріп жатса, барасың. Алла қаласа барамдайсың. Анау менің мысалы бір досым бар, Жақан Отарғалиев деген Тамара. Иә, ол киноға түсті. Ол кино Свадьба КЗ. Свадьба КЗ екінші киноға түсіп жатыр қазір. Бәлкім сол қыз мен қай жерім одан. Иә, сол киноны мысалы комментарийлерді оқысаң, көбісі жазады, Жақан алып шықты дейді. Жақан алып шықты, иә. Жақан өте мықты. О да ешқандай жаңағы оқыды да барды 4 жыл жүрген табиғат. Көптеген қазір киноларда табиғаттың табиғи несі дарыны бар. Көптеген киноларда қазір осыны алады өзінің табиғаты. Мен өзім ойлаймын, Алла қаласа бір күшті бір бизнес по-казахски в Африке болмаса да бір Барселоне деймін, сонда бірдей болсын мен түсетін шығармауға деп. Сәттілік, арман. Армандапсың дейсің. Енді келесі сұрақ. Сен әйеліңді мүлдем көрсетпеуге тырысасың, иә? Көрсетпейсің. Көрсетпеймін. Себебі бар ма? Бар. Діни тілмен, діни жағынан айта аламын. Демек, әйелің де намаз оқиды. Әйелім де Аллаға шүкір намаз оқиды. Мен басында кездесіп жүргенімізде... Соны айтып берші, қалай таныстыңдар, қай жақтікі? Мен қызық жағдай болды. Мен ел құсап 3 жыл, 4 жыл жүрген жоқпын. Елдер құсап 1 ай, 2 ай жүрген жоқпын мен. Таныстың ертесіне ұсыныс жасадым деші? Сол күні. Танысқан күні? Танысқан күні ұсыныс жасадым. Ол қалай болды? Өйткені ол кісімен бір телефон, инстаграм лайк басыпты. Мен мысалы бір артық бір көкіп отқан жоқпын. Ол кісі бір мені өте қатты ұнатыпты сыртынан. Қалай ұнатыпты? Тамада ретінде жаңағы сондай да. Осы кісі қандай екен? Иә. Осы кісі қандай екен өмірде депші. Осы кісі қандай екен? Шіркін нелерге әйелі қандай болады екен бұл кісі депші. Шіркін емес енді әйелі қандай болады екен депші. Қызыққан енді өнермен жаңағы. Сол бір лайк басады, акасы ол мен басқан тойларда болыпты. Бірақ мен қарамаппын. Қарамаппын болған кезде енді байқамаппын деген сөзім ғой. Өзімді шілей нетпей қоймайды. Сол күн тойларда бір айтады, кейіннен айтып беріп жатыр. Сол күн бір лайк басты. Сол қарайым, Аллаға шүкір, әдемі, сондай бір көрікті, бір керемет. Мен адамның бір бойында Алланың берген қасиеті, адам бір байқаған кезде примерно адам танимын. Қандай екен? Басым. Ол анамнан дарыған деп ойлаймын мен. Анам сондай. Әйтпесе анамның алдында мынандай қыз туралы, мынандай қызға үйленейін ба деген әңгіме бірнеше рет қозғалған болатын. Анам тарды, фотосын көрсетші депші. Сол кезде мен ойлайтын, бәріне бетін қайтап тастаған кезде бұл кісі мен қызғанат шығар деп анау материнская ревность деген бар ғой. Сондай деп ойлайтын мен баяғыда. Сөйтсем жоқ, адам таниды екен. Сол кезде осы бақыт көзел айтқан. Таныстыңдар? Таныстым, осындай кафе, мен халал кафеге шақырдым. Сол күн ұсыныс жасадым. Ұсыныс жасадым. Мен бірақ бұл айттым, егер де менің өмірімде, сен менің бұл өмірімді білесің ғой деді. Білемін деді. Менің бір талабым бар. Алланың разылығы, ата-ананың разылығы, Алланың разылығы деймін бар. Егер де ата-анамның риза болып, ата-анам әрдайым көңілін табатын болсаң, ата-анамның көңілін табатын болсаң, мен сенің өмір бақи жақсы сыйлап өтемін деді. Бірақ андай өтірік емес, мен бойымда бар ғой. Эгоистік па, андай қасиет бар. Мен сүйем, күйем деп айтпаймын мен. Рас бір ішінде бір сезім болды ғой енді. Сезім болды, сыйластық, бағалау. Мына жақсы көру, сүйем деген өтірік сөздерден гөрі сен маған керексің деген дүние қымбат. Әдемі. Сен маған керексің деген сөз. Мен сені өте қатты сыйлаймын. Мен сені Алла ризалығы үшін жақсы көремін деп. Адамзат Алла тағала екеу қосылғаннан кейін махаббат береді екен.
Өйткені ең әуелгі махаббат Аллаға деген махаббат. Ер адам Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға, дінге деген, туған туысқандар, одан кейін жұбайыңа деген махаббат болады ғой. Сезім болады алғашында. Бірақ нағыз махаббатты Алла тағала үйленгеннен кейін береді екен. Соны біз ескермейді екенбіз. О, первая любовь бір деген өтірік әңгіме екен. Яғни сен асаба болғанына қарсы болған жоқ. Қарсы болған кезде ойбой, ондай әңгіме вообще қозғалған жоқ қой. Айтып отырмын, бірінші күні айттым, осылай болады. Мен гастрольде жүремін, үнемі сыртта жүремін. Инстаграмдарда мысалы мен фотоларымды осылай. Бірақ сен сразу айтайын, сен фотоларымды алып тастау керексің. Иә, тікелей бүкіл нелердің фотолары. Жаққа бармамын. Иә, кәдімгідей. Бірақ ол енді сенген жоқ енді басында. Сенген жоқ енді, ол да ақымақ емес қой, бірден дей салатын ше. Шоки болған ғой басында. Иә, шоки болған ғой басында. Деп ше кәдімгі, жынды ма деп ше, или бүкіл қызға да сөйтіп айта ма деп. Бірақ қабылдады сосын. Қабылдады, иә, біраз оның Көнді. Көнді, иә, үйіне барып, как положено, таныстық. Подружкалар әлі сенбейді ғой. Жынды ма деп ше. Мейрбек деп сөйтіп айтып ма деп, иә деп ше. Содан кейіннен айтып қарап отырсақ, бірақ әзілім өтпейді оларға. Әзіл өтпейді олар, мен айтқан. Бір таңғалатын қасиетім. Мысалы, егер оған мен әзілдерім өтетін болса, мен өзі мынандай қағидасынам. Өнеріме ғашық болып шыққан шығар деп ше. Әлі күні әзілім өтпейді ғой, мен жынданамын кейбір кезде. Халыққа өтіп отқан кезде айтылып отыр. Яғни мысалы басты көрерменім, тыңдарманым, әйелім деп айта алмайсың, иә? Жоқ, басты көрермен тыңдарман әйелім деп айта аламын, неге? Мысалға тойда сұрап тұрады, звондап, 2-3 рет звондап, мысалы бір күнде тойың қалай өтті деп. Жоқ, ондай емес. Мысалы бір тойда өткізетін ойындарды немесе оған кіреді. Бірінші әйелін айтасың ғой үйде, иә? Жоға, ол айтпаймын. Айтпайсың, иә? Жоға. Тойда отса күледі әзілмен. Өтіп кетеді. Тойда өйткені образы жүремін. Ақылдасасың ба мысалы? Ақылдаспаймын. Ақылдаспаймын. Үйде, тойдағы дүниені үйде айтпауға тырысамын мен. Інім бар, інім кейбір кезде сұрап жатады. Ініме ақыл беремін қайда, ақыл айтамын. Бірақ менде мынандай дүние бар, менің ағам жоқ қой. Туған ағам жоқ, үйдің тұңғышымын. Үйдің тұңғышы болғаннан кейін маған былай істе деп айтатын адам болған жоқ. Әкем, шешем барын аямады, костюмдар кезінде қымбат костюм сол кезде сол кісілер әперген кезінде. Әлі күнге дейін мысалы барын аямайды, әрине. Жан дүниесін ақтарып мысалы. Бірақ сонда да той жайлы әңгіме қозғалмау керек. Енді мысалы той көп, иә, Аллаға шүкір, альхамдулилля, тоймен көп жүресің. Отбасына уақыт жеткілікті ма? Қызың өсіп келеді. Жеткілікті. Бір минусым бар, өзіммен olмайтыншы. Үйге келемін, сотканы ақтарамын. Мәміле кетеді дейді ғой адамның бойына. Вот сондай дүние жаман. Сол кейбір кезде кішкентай қызым келіп қасымда отырады ғой. Бір енді баланың тілі ғой, бірдеңе сұрап жатады. Сол кейбір кезде бүйтіп кәдімгідей тұрамын да өйстіп андай бір етіп қаламын кәдімгідей. Иә. Ана клиенттермен сөйлесіп қалсын, клиенттердің өзі талабы баяғыдай все барам дейтін мейді қазір. Қазір ұзақ 2 сағат, кейбір WhatsApp арқылы, вот кейбір кезде сол 2 сағат ойлаймын кейбір кезде өшіріп тастайын ба деп. Бірақ кемшілігім сол. Уақыт жетеді, әрине қыдырып тұрасың отбасымен, киноға әрине барып тұрасың. Оны Инстаграмға салмайсың, көрсетесің. Жоқ, салуға болмайды, жоқ. Ден семей деген дүние жоқ бізде. Соткада. Өмірде бар, соткада жоқ. Қазір енді 30-дасың, иә? 30-дамын, 31-ге келесің, Аллаға olsun. Маусым айында. Айтпашы оны білеміз. Өзіне бір есеп бересің ба? Осы күнге дейін не істедім, қандай мақсаттарымды? Мен күнде есеп беремін өзіме. Күнде жатарда мен бүгін не істедім? Мен бүгін Алла риза үшін не істедім? Мен бүгін не істедім? Қандай істедім? Қандай тірлік? Зая кеткен күндер көп екен ғой, есептеп отырсам. Зая кеткен күндерім көп. Баяғыда жалпы өзіне ризасың ба? Аллаға шүкір, иә, ризамын. Аллаға шүкір, ризамын. Бірақ ұнамайды өзімнің кейбір қасиеттерім. Қарынды кетірем дегенме қанша ай болды? Қанша жыл болды? Енді қанша жыл демей қойын, 1 жыл қарын кетірем. Диета ұстамайсың. Өтірік диеталар болады менде, өтірік диеталар. Понедельник бар ғой, бір қазақта бізде бір понедельник бар, дүйсенбіде деп ше. Сонда дүйсенбілері бар. Өтірік диета. Понедельниктің обедіне дейін ішпейсің. Қайда ішпейсің, обедінен ұйықтасаң оны. Одан кейін кешке бір қарның ашқан кезде ол кезде бас демей кетеді. Бір донерда тұрған ештеңе жоқ қой деген шыдамай кетесің. Иә? Сол донердің артына кешкі тағы да бір біз 6-тан кейін тамақ ішпейміз ғой, ауызша. Сосын
қалаларды аралайсың, әр қалада күтіп алатын достарың бар. Сосын басталады дейсің ғой. Фантазия жоқ па деймін, оларда да кішкене бір сұйық тамақ істесе болды ғой. Олар плов, жаңағы ет. Мен өтірік емес, мен диета ұстамаймын. Мен диета ұстамаймын, мысалы. Баяғыда бір ауырған кезім болған, давлением көтеріп ше. Сол кезде менде мынандай қағида қалыптасқан өзімде. Мен жас болған неге ауырамын деп ше. Сол орыстардың мынандай сөзі бар, ты то, что ты ешь деп ше. Сол кезде диета ұстаңыз, жаңағы тұзды тамақты көп ішпеңіз деп ше. Я дейсің ғой енді. Денсаулық керек, жаның керек. Бір екі күннен кейін донор үшін сосын бәрі қалпына келеді десеш. Қалпына келеді? Енді Алла қаласа биыл понедельниктен бастап десең. Ертең точно сағат 6-тан бастап жоқ, ораза, нәпіл оразалар ұстайсың, Аллаға шүкір, нәпіл ораза ұстайсың. Бірақ нәпіл оразаның мақсаты ниетке байланысты да сен. Ораза демекші, ораза кезінде тойларды, халал тойларды тегін басқарасың, иә? Аллаға шүкір тегін басқарасың. Ал мысалы, халал той мен кәдімгі тойдың айырмашылығы бар ма? Бар. Бірінші халал той емес, қазақи той. Халал той деген мүлде басқа не ол. Әйелдері бір жақта, еркектері бір жақта, бір-бірінің ортасында перде тұрады. Қазақи той деп айтайық. Айырмашылығы бар. Менің халықта ұнамайтын үлкен бір айтатын сөздер ұнамайды халықтың. Керек осылай. Сен халал тойларды басқара аласың ба дейді ғой маған. Халықты көтере аласың ба дейді. Сонда олардың бойында қалыптасқан несі бар. Неге десем, өйткені олар ойлайды, Мейрбектің әзілдеріне тек қана ішіп алған адам өледі деп. Мейрбектің әзілдеріне тек ішіп алған адам өледі. Той көңілді тек қана ішіп алған. Олай емес. Халал тойлар, Аллаға шүкір. Халал тойларда, наоборот, өзіңді көрсетіп аласың, өзіңді тексеріп аласың, өзің үшін. Тексеріп аласың да. Мысалға сен өзіңді тексеріп аласың, қандай. Мысалға, кейбір не тойларда жаңағындай бір арақты бар, ішімдігі бар, мысалы тойларда. Деп күліп отырады ғой. Қазақи тойлар жақсы да. Алланың нұр жауған берекелі тілек. Бір-бірін ырбыңдап, біреудің әйелі мен біреудің еркегі ырбыңдап билеме, мысалға. Бір-бірін итектеп, құшақтап, дастархан басында бокал ұстап, тілек айту, оның барлығы жоқ қой. Бірақ бізде өзі мынандай дүние қалыптасқан есік алдындағы магазин деген. Бірінші этаждағы дүкеннің баяғыда бір әзіл естіген мен. Тойда магазин, астында тұрған магазиннің хозяйны үстінде қонақта отырған ғой. Мысалы, Дәурен саған рахмет, халал той жасап отқанына. Астындағы дүкендегі бүкіл арап өткендегі ғой. Рас. Болмаса анау қасындағы вип залда арнайы бір дастархан. Ауылдікілер не ғой? Изобретатель. Баяғыда айтқан бір кісі. Сол кісі соған әлі күлем, мен қатты күлкішті болса да. Мен негізі шайды әміртіме изобретатель кейін бір жет көттім дейді. Сонда ойлаймын да, кім үшін жасайды сондай тойларды? Бәрібір арақты құяды ғой, бір амалын табады мысалы. Онда ашық түрде қойсайшы. Дұрыс ол. Ол дұрыс. Кішкентай болса да, үлесті қосқан дұрыс ол. Кішкентай болса, қазірден бастап, жұмыс істеген қазірден бастап қолға алған дұрыс ол. Енді мысалға одан бәрібір шеді ғой деп қойы берсең, онда өзгермейміз біз. Бір орында тұра берсек. Алла ризалық жастай керек. Ол бір қадам ғой, Әрине ол бір қадам. Екінші қадам мысалға кейбір ақындар бар. Дидар Хамиев мысалға айтыскер ақын халал тойларға ғана барады. Арақтың бір ұшы бутылкасы тұрса бармайды мысалға. Болды. Ертең дидар болып, ертең мен болып, ертең сен болып, ертең бүкіл асыл болып сөйтсек, адамдар ойламайды емес, ойламайды. Оны былай бастау керек. Талап. Аға, араққа 100 мың құртас өтірік емес. Тортқа анау бір-бірін жегізетін 70-80 мың құртас. Оның орнына келіннің қолынан, оның орнына бір қымыз алсаңыз. Соны ойланып қалады, 1-2 минут. 3-3 минут айтады ғой. Құдаларыма ет болады депші. Көбісі мен үшін халал той жасағандар өте көп. Бір ел болып, жабылып отырып, кішкентай бір үлестің өзі үлкен, кәдімгідей. Үлкен ол сауап та, біріншіден. Қазірден бастап мысалға біз востребованный тамадамыз. Сұранысқа ие. Көп қой востребованный тамад. Қосылып алайық бәріміз. Басқармай мен тойын, не істей сал. Бүйтейік.
500 мың ба мен бағам мысалға тойда. Халал тойға 50%. Халал тойға Жеңілдік. Иә. Әуелі жоқ қалаған бағаңызға басқап берейік деші. Қол ақысы. Иә, бір 5.000 теңге берсе де әйтеуір 10.000 теңге берсе 5.000 10.000 бермейді ғой негізі. Иә. Негізі деп жатырмын енді. Бірақ соның өзі сенің ғана тауып жатқан үлкен 500 мың теңгеге қарағанда оның берекесі бар да. Береке деген сөз бар да. Береке деген болады, қанағатшыл деген дүние болады. Егер де сен мысалға халық үшін жұмыс істесең тойда, онда соны қолға алған дұрыс. Ал енді біз ауызбен айтып аламыз да, ойбай халал тойда. Мен осы сөзді 2016 айтқам. Халал тойға көшейік деп. Нәпсі деген дүние бар да, жібермейтін. Мен просто қазір ашық айтып отырмын да бәрін. Рас, дұрыс. Оны барынша бір әдемі көркемдеп, бірақ 2019-да мысалға 2018-дің аяғында Қазақстан Республикасының 80% асабаларға сол жігіттің сценариймен жүрген Әлібек Серғалиев деген тамада бар. Иә. Әлібек Серғалиев 2018-дің аяғында полностью халалға ауысты. Бармайды. Тек халал тойлар. Тек халал тойлар басқа. Бағасы 150 мың. Мен білетін Әлібек 600-700 мың алады. Бір Инстаграм парақшасында көріп қалдым суретін. Енді 150 мың халал той деп. Керемет. Жақында қажылық халал үлгі. Жаңағы сценарийні алуға бәріміз құмармыз. Неге осының енді бір сауапты ісін, сондай бір әдемі тәрбиеге шақыратын ісін неге алмасқа? Енді жаңа өзің айтып отырсың, сценарийін ұрлау. Бізде бір айдар бар біздің бағдарламада, көрермендерден сұрақ деген. Сонда саған Абай Махмуд мынандай бір сұрақ жіберіпті. Асабалардың той жүргізу деңгейі арзандап бара жатқан жоқ па дейді. Біразында плагиат дейді. Арзандап бара жатыр, иә. Біразында плагиат. Мысалға өтірік емес плагиатпен айналыспаймын. Плагиатпен айналыспаймын. Плагиат дегенге дүние келетін болса. Біреудің идеясын ұрлау деген, біреудің идеясы ұрламаймын ешқашан. Идеясын ұрлау дегенің ол толық плагиат деп есептеледі уже. Мысалға біреу айтады саған, мысалға. Мынандай ойын шығарайын деп жатырмын деп. Анау дұрыс дейді де ертесіне шығарып тастайды. Вот осының өзі плагиат. Иә. Ал енді мысалы арзандап бара жатыр деген келсем. Қайда түкірсем болды тамада болды ғой. Оңай болды, иә қазір? Оңай болды. Сахнаға шығуға оңай. YouTube бар, міне, YouTube бар міне. Бізде YouTube болған жоқ. Қазір көрдің, ертең сен той басып қаласың. Иә, тура солай. Жоқ, ұрласаң да, арзан дүние айтсаң да, сол нақышына келтіріп айтсаң болды ғой. Әдемі ғой. Артына өзіңді қос бірдеңе. Қос мысалға, иә. Өз атыңда бірдеңе айт. Бірдеңе де. Мысалға дейін. Тура копия, ол келе ма ол әзіл, келмей ма, сен табиғатына жата ма, жоқ қой. Осыдан міне көбісі айтады, Темірлан, иә, мысалы. Иә, туғанымда. Сіздің ініңіз, иә, той басқарады. Көбісі айтады, Мейрбектің копиясы. Мен алғашында оны шыққандағы мақсатым сол еді ғой. Өзім барамай қалған тойларға тойларға сол болады, иә. Темірлан, солай мен, өйткені өзімнің туған, жалғыз туған інім. Өзіме қалай салсам мен де оған сол салам. Салам деген сөз ішінде барлығы бар. Сценарий бар, киімі бар, оның образы бар, шаш үлгісі де барлығы. Сіз айтқан сөзіңізді Темірлан айтады, сіз ойнататын ойынды Темірлан ойнатады. Жоқ. Темірланның өзіне тән стилі бар, шоумендік стиль. Бірақ шоуменнің ішіндегі бір бағыт бағдары бөлек. Сізге ұқсамайды? Маған ұқсамайды. Маған тек қана оның бойындағы дүниесі емес, маған программасы ұқсайды болды. Бірақ айтып жатқан дүниесі мысалға, ол кітап көп оқиды, ол көп ізденеді. Мен кейбір кезде миыма жетпей жүрген дүниені, оның бір жақсысы бар ғой, бір дүниеден ой шығаратын әдеті өте жақсы. Мысалы, біреу бірдеңе дей ма, жаңа мына ағамызды тыңдап тұрма ағайын. Қарап тұрсаңыз үлкен мән тәрбиелік мәніне осы кісіде екен ғой деп. Солай алып береді әңгімені, иә? Ол тапқырлық емес ол. Ол ой нету білу. Ой тоғы, кейбір кезде әдем айтыңыз келек, болды дей сал мүмкін мен. Бірақ ол менен 7 жас кіші бола отыра, сондай әңгімелер айту мүмкін. Сондай қасиетті жақсы, өте жақсы. Сол үшін бағалайды да оны. Ол өзі ниеттенді ба? Мен асаба болғым келеді деп. Жоқ, ниеттенген жоқ. Аға ретінде айттым. Неге шығып көрмескен? Мен кейбір достарым айтады, Мейрбек дейді да, егер де Темірланның қазір бір тренировкаға бар, жаттықтыруға. Қазірден бастап өзіне қарайтын болса бар ғой, тәуекел мүслімнің ар жақ бер жағы дейді да. Қойыңдар деймін да. Қойыңдар дейді. Жоқ, ана 95-ші жыл ғой, қарын кетіру керек, ана кішкене қарынды. Пресс деген бар. Қарап шашын постоянно өзіне ше, тәуекел мүслім. Бой ұзын ғой. Шіли енді тәуекел мүслім болмаса да дейді да енді. Бірақ енді бір
қазір журнал беттерінде кинодағылардың бәрі сондай келбетті сондайлар ғой, сондайға болады дейді олар. Ойланып қоямын кейбір кезде бір тәуекел мүсілімнің ағасын ба деп қоямын. Келесі сұрақты Нариман Шакенов қойыпты. Қазақ елінде еті ең мол қай өнер дейді, және еті тым аздау қай өнер? Енді қазір айтып қалсам ренжіп қалады ғой. Біздің арқаның өмірі, арқа өмірі бірінші мен үшін. Еті мол нағыз. Бірінші үшін. Екінші Көкшетау. Көкшетаудың құр асатуының өзі бар ғой, асату деген бар. Иә. О деген асату деген әшейін бір-екі етін алып тығып жүр емес. Мынандай асатулар бар да. Өте дария көңілдері, дариядай сондай бір күшті халық. Көкшетау екінші орында мен үшін. Үшінші батыс. Еттің молдығы жағынан. Ал енді бір кейбір кезде оңтүстікке барсам, ет болды ма, болған жоқ па білмей қаламын кейбір кезде. Жаңа бір әке жатқан сияқты ет деген сияқты мынандай бір тәуекелге. Бірақ ол еттің алдында олар малын береді. Олар бір шақсы жасап шай дені бізде де береді ғой. Жоқ, тойдың алдында. Иә, мысалға. Сондықтан нақты тура андай тікелей сұрақтар болатын болса, осы арқаның өңірі, ақан серінің елі, көкше елі. Сол батыс. Бірақ бірінші өзім арқаның өңірі. Бізде арқаның кейбір тойлары бар, ой, бұл етті мүшелеме келген кезде, сол кезде елдің өзі, мұран қалай жеп тауысамыз деп. Мұна 12 адам, біз 12 адамның ғана артық қой деп, бізді жеп қояды, Аллаға шүкір. Келесі сұрақ, қазақ елінде қай өнердің салт дәстүрі ерекше таңғалдырды? Батыс. Шетпе ел, батыстың шетпе деген несіне бардым, Ақтауға бар, мен таңғалдым. Біздің 22 наурыз деген дүние не? 22 наурыз деген. 22 наурыз деген жаңа жыл, жадыран көңіл, мысалы жаңа жылымыз біздің. Жадыр біздің біз үшін жаңа жыл, енді давайте ашық айтайық, жаңа жыл деген не біз үшін 22 наурыз. 22 наурыз күні өтірік шапан киіп аласың. Ол патриот почему-то 21 күні түнгі 12-ден кейін емес, 22-сі таңғы 10-да басталады. Есік алға тұр, семьямен бірге кету керек. Өйткені праздник та. Шығасың, орталық көшелерге барасың, біреудің анау алтыбақан тиіп отыр, иә. Шапан киесің, құттықтайсың, звонда құттықтайсың мысалға. Біздің әкеміз ондайға жақсы. Содан кейін бір киіз үй көресің, ішіне қарап отырсың, акиматтың адамдар отыр, прямойды, осыны салыңыздар, бірақ осы видеоны салыңыздар, акиматтың адамдар отырады. Есік алдында сол баяғы өзіміздің қара халық жұмыс істейтін шығар, саморын ғана жүретін. Сол күні кеш сағат 8-де бітті ғой, бір концертін көріп аласың, ұйықтайсың. Батыста олай емес. Кәдімгідей тойлайды. 14 марттан бастап, 14 март апрель ғой, 14 наурыздан бастап, 14 сәуірге дейін тойлайды. 14, неге 14? 14 күні көрісі күні дейді оларда. Иә, бар. Көрісі күні деген бар. 14 күні таңғы сағат 6-да, мысалы, бір әулет па, мысалға, әкешіміздің шешеміз, кім ерте келіп, көрісі күніне, әкесі шешесін кім құттықтады, сол бір жыл бойы айтып жүру мақсат екен. Мен таңғалғам сол кезде. 14 сәуірден бастап, наурыздан бастап, 14 сәуірге дейін шапан. Керемет. Тектілік деген осы ғой. 22 наурыз деген действительно тойда оларда. Нақтырақ тойға келгенде. Тойға келген кезде? Ерекше таңғалдырған салт дәстүрлер бар, тойдың үстінде жасалынатын. Әлі күнге таңғалып келемін мен мысалы. Батысшың, оңтүстіктің таңғалып келемін, әлі күнге таңғалып келемін. Қандай дәстүрге? Қазір осындай дәстүрді істейміз дейді де бетіме қарап тұр. Маған айтып жатсың, мен оны бір шетінен істеп тұрмын. Таңғалып тұрамын. Мысалға мен әлі күнге дейін бар ғой, шыны керек. Мына орамал мынандай ұзын бір простыня сияқты бар. Соны бәрі бір-біріне бүйтіп орамал ала ма, бірдеңесі соны мен түсінбедім. Әлі күнге түсінбедім. Оңтүстікте ма? Оңтүстікте. Мен көрдім, ол өтірігіз, ол қарағанды деп жасаған 9 метрлік не бар. Әрине үйіп төгіп береді екен. Соны мен бір түсінбейтінім, мысалға, неге оңтүстікте, мысалға, бала туғанда қыз жағы үйіп тастайды балаға бәрін. Нағашылары. Иә. Сәбидің. Иә. Бар онда, иә. Мына кішкентай неден бастап, мына бірінші класқа дейін киім алып тастайды. Иә, бар онда. Мен таңғаламын, мысалға. Әлі күнге дейін таңғалып келемін. Мен оңтүстікте болсам, қыз алсаға не мүгедегі қыз алсаға не мүгедегі. Жақсы. Мейрбек, 10 жылдан кейін Мейрбек қандай? Енді 10 жылдан кейін ба? Иә. Енді бір Алла біледі. Алла қаласа бизнес саласында. Алла қаласа бизнес саласында. Енді Алла қаласа бизнес саласында. Бірақ
бір-екі киноға түскен. Жоқ, оларда бизнеспен айналысады ғой актерлар. Жоқ, мысалы сол бір-екі киноға түскен. Енді недвижимость қой. Бірақ ең оңай бизнес деші? Жоқ, ең оңай болған кезде, ең оңай Алматы, Астанадан жалға беріп. Жалға беріп қой. Мысалы, бірақ мен шыны керек, андай брендовый киімдер сатқым келеді. Андай Қарағандыда мысалға шоумен киім таба аласыздар ма? Таба алмайсыздар сіздер. Қарағандыда мықты небір шетелдің канал киімден таба аласыздар? Жоқ. Аз ондайлар. Вот сондай костюмдар сатқым келеді. Алла қаласа бір 10 жылдың ішінде. Өзін неге тіккізіп, өзін бір МБ деген Мейрбек Байшагиров мысалы, сондай бір. Оған лицо керек ойлы. Мысалы Қайрат Нұртастың мысалға шыққаннан кейін бір 10 жылдан кейін сразу КВН деп шыққан жоқ қой. Қайрат Нұртастың өнеріне біраз жыл болды ғой. Кейіннен ол КВН деген шықты. Мен білмеймін, КВН туралы әлі маркаде бір киім алып көрген емеспін. Иә. Ана МС Сәлебет не болды? Бір жыл ішінде шықты. МС Сәлебетте бірдеңе ашып алды андай. Бейсбол қазір қайда болсын ғой? Қайда болсаң қазір. Бір істің басын бастамас бұрын 100 рет ойлану керек. Бірақ енді 100 рет ойланғаннан кейін бір қорқу деген бар. Сескену деген бар біздің қазақта. Ана тұрып қалады да. Орысша ғой нужно рисковать дейді. Иә. Әрдайым сен істеу керек. Мысалға, ұнап тұр ма жаса. Сенімсізсің ба қоя сал. Халықтың даналығы да бар да. Яғни 10 жылдан кейін Алла қаласа бизнесмен. Той басқарасы ма 10 жылдан кейін? 10 жылдан кейін бір Алла біледі, бірақ мақсатта бар. Бірақ уже андай тойларда мысалға тек қана қазіргі Тұрсынбектің қазіргі жағындай. Иә. Сөзбен баяғы мен қазір билеп бірдеңе істеп ойын айтып неше түрлі істеп тұрмын, бірақ ол кезде арық Мейрбек бірақ андай сөзбен. Ол кезде уже 40 жасына келіп бүйтіп тұрған жараспайды. Неше жасқа дейін той басқарғың келеді? Вообще негізі 30-40. Жастар өсіп келеді, мысалы, жол беру керек деген сияқты. Жол беру керек болған кезде мен жол беретін адамым бар өзі. Артынан ерген інім. Жол беретін адамым бар мен. Сондықтан да оған Ұялмаймын, қорықпаймын деші? Ұялмаймын, қорықпаймын мысалы. Інім үшін інім жалғыз інім. Әке-шешем бәрімізді күндердің бір күні кетеміз. Сол кезде інім үшін қамқор болатын сондай бір кереметтей. Бір 10 жылдан кейін айтып тұрмын өзімді. Ол кезде қазіргі Мейрбек Темірлан сол қазіргі Мейрбек болса екен деймін. 10 жылдан кейін мен Темірлан қарап жүрмін. Бірақ білмеймін енді 10 жылдан кейін қазірдің өзіне ішім пісіп көреді өзі. Тілек айтып жатса да ішім пісіп көреді ғой мен. Бірден істеп керек. 40-та қалай, 10 жылда қалай болар ма екен, басылады ма екен, білмеймін. Мүмкін ол кезде тойдың форматы өзгеретін шығар. Тойдың форматы өзгереді, бірақ стержень, почерк, система, жүйе негізі қалады. Оны менде мынандай фантазия бар кейбір кезде ше. Мынаған дамып кеткен заман ғой. Бір онлайн той алсам қалай болады екен деп ше. Үйде отырып онлайн той. 5 той алып аласың, 5 камера тұрады мына жақта. Мына жерге дейін не киіп аласың андай. Мына жағы шорты бар. Ақ көйлек. Мына жағы ақ көйлек как положено береді. Мына тойда шешесін так ұзатума сіздер пока етпей беріңіздер. Мына жаққа кірді. Сіздер көріңіздер. Иә. Бірақ ойын ойнатқан қиын болады екен. Шатас кетіп маған приз бердің ба депші. Иә. Бәлкім сондай болып қалса мен таң қалмаймын. Бірақ ол үлкен кәдімгі не болады да. Бір 10 жылдан кейін. Қазір күннен күнге өсіп жатыр. Баяғыда мысалға ручкамен дәптерге жазып береді, дәптерге жазып беретін тілектерді. Одан кейін салфеткаға жазып бергендер болған. Иә. Әлі де кездесіп тұрады ғой ондайлар. Қазір планшетпен жазып беретін болды ғой, планшетке. Ол айтасың, мен қазір мысалға соткаға жазып аламын кейбір нелерімді. Соткаға жазып аламын кәдімгідей. Сен бала шатас кетпейсің ба, өшіп қалмай ма деп дейтіндері бар. Онымен кейбір өшіп қалды. Өшіп қалды ғой бір күні. Сасқанма мейрам гүл бір дегенім де осымен отырғанда ренжіді ғой екен. Адамның атын айтасың, доказательство деп ше, просто өшіп қалды дедім ше. Баяғының тамадалары жақсы еді деп ше. Жақсы Мейрбек, өте қызықты сұхбат болды. Рахмет, уақыт бөліп келіскеніне. Құрметті көрермендер, осы сұхбатты ALASH Life каналынан көре аласыздар. Тіркеліңіздер. Мейрбек Байшагировпен өте қызықты сұхбат болды. Рахмет Мейрбек. Немесе мири животноқтан көресіз. Сау болыңыздар. Сау болыңыз.